маған еркін еркін сөздері. Бәрекелдер Аушан, көп рахмет. Мінекей қымбатты көрермен, арайлап атқан таңды ұнатып жатқандарын тәтті ұйқысына оятып жатқан көрермен, баршаңызға қайырлы таң. Оянамыз мына сіз үшін берілген жаңа күннің бүгін дайындаған сыйы өте мол, сондықтан күліп оянайық. Армысыз қадірменді көрермен, сізге ұнау үшін күнде жылы нұрын шашуда. Көк аспан да ашық түске боялды. Ең бастысы, сізге демеу болар жақындарыңыз жаныңыздан табылды. Ендеше шүкіршілік етіп, бүгінгі күннің әр сағатын, әр минутын, тіпті әр секундын бағалап, күніңізді мерекеге айналдырыңыз. Тамаша, ол сіздің қолыңыздан келет, бар болғаны жүрегіңізді тыңдаңыз. Және сол жүрекке дем беріп, бізбен бірге ән шырқаңыз. Жүрегіңді жылып берші, жүрексіз ақ жүріп көрші, ай көрші. Тоқта, күйіп қалма жанған отқа, сенде уақыт бар ма жоқ па, шақырайын қонаққа. Ашылады кеуде қақпа, кеудемдегі бөлме жаққа, жүрегіме кел қонаққа, жаным. Қайта жанар сөнген отқа, тамаша көңілкі, біз бағдарлама жалғастырамыз қымбатты көрермен. Сонымен бүгін 20-шы қыркүйек, күн жұма, тілеген тілектер орындалатын күн, жақсылыққа сенетін күн, шын жүректен қайырымдылық жасайтын күн. Әр жұмада сауапты іс қылғанға ниетіңіз қабыл болсын дейміз. Қайырымдылық жасау деп қалдың, Айдын. Бірі білсе, бірі білмес, бүгін қоғамға пайдалы адамның күні екен. Тамаша. Бұл атаулы күнді әлемнің 34 мемлекетімен бірге Қазақстанда атап өтеді. Сондықтан берекелі
іс жасауға асығайық қымбатты көрермен. Қолыңыздан келгенше қарт жандарға көмектесіп, қайырымдылық жасаңыз. Қоғамдық ұйымға ерікті болуға, немесе өз аулаңызды тазартуға атсалысуға болады. Ең бастысы немқұрайлық танытпай, басқаларға жақсылық жасауға асыққан абзал. Сондай-ақ бүгін әлемде күріш күні атап өтіледі. Қарапайым күріш. Бұл күнді Біріккен ұлттар ұйымы бекіткен. Күріш күні мерекеден гөрі әлемде миллиондаған адамның аш жүргенін, оларды өлімнен күріш, яғни нәрлі, арзан, азық құтқарып жүргенін еске салатын күн екен. Көрдің ғой? Иә, естуімше көптеген университет пен мектептерде бұл күні түрлі акциялар өткізіледі. Кей елдерде оқушылар күні бойы тек күріш қана жейді екен. Осылайша олар күнде тек қана бір тағам жеудің не екенін сезінеді дейді. Тамаша. Күріш өте дәмді өнім екенін бәріміз білеміз. Одан түрлі тамақ пісіруге болады. Сондықтан бұл күні қиялыңызға бір ерік беріп, тіпті бір күріштен тәтті десерттер мен бір ыстық сусындар дайындауға мүмкіндіктеріңіз бар. Қоғамға пайдалы адам деп жатырмыз. Осы ретте бүгінгі күн сауалы ретінде көрерменге сауалымызды жолдайық. Сіз қоғамға қандай пайдалы әрекет жасап жүрсіз деген сұрақ. Егер мүмкін біздің көрермендеріміздің арасында таңертең ерте тұрып, аула сыпыратын немесе қарт кісілердің қоқысын төгуге көмектесетін, тіпті жануарларға қамқорлық танытып жүргендер бар шығар. Мүмкін сіз айналаңызға сондай жанашыр адамдарды танитын боларсыздар. Жақсылықты жарыса алу дұрыс емес дейді ғой. Десе де қымбатты көрермен, жақсылық жасап жүргеніңізді айту менің ойымша бір ұят емес. Керісінше, сіз тыңдап отырған адамға ой саласыз деген сияқты, сондықтан белсенді болайық. Біздің тікелей эфирдің нөмірі 75-74-90, елорданың коды 71-72. Хабарласыңыздар. Айдын, білесің бе, әлем бойынша тек ақыштың мектеп бағдарламасында ғана оқушыларға жолда жүру ережелерін оқытатын арнайы сабақ өтеді екен. Бұл сабақтың білім жүйесіне енгеніне биыл 30 жыл болыпты. Негіз, Раушан, өте пайдалы сабақ. Біздің елде де оқушыларға осы жол қауіпсіздік ережелерімен таныстыратын түрлі әдістер қолданылуда. Солардың бірі «Абайлаңыз балалар» акциясы. Бұл шарада не үйретіледі, қандай пайдасы бар? Бұл сұрақтарға біздің әріптесіміз Айдана Айтпай жауап іздеп көріп, ендеше бейне материалды бірге тамашалайық. Бала қауіпсіздігі басты назарда. Келеңсіз жағдайлардың алдын алу біздің, яғни ересектердің қолында. Бастысы бүлдіршіндерге жол жүру ережесін қатан сақтауды ерте жастан бастаған жөн. Жолда жүру ережесін біз үнемі сақтауымыз керек. Сол себепті біз жолға жүрген кезде жан-жағымызға қарап қауіптілікті сезінуіміз керек. Мысалы, біздің қолымыздың оң жағында тұрған назар аударыңыз балалар белгісі. Бұнда жасылдың ішінде балалардың жүгіріп бара жатқан, сосын кейін домалақтың ішінде 40 белгісі. Бұл 40 деген жүргізушілерге арналған белгі, ал үшбұрыштың ішіндегі, яғни балалардың өтуге рұқсаты бар деген аймақты білдіреді. Егер бағдаршам істемейтін болса, онда жолдың сол жағына бірінші қараймыз, сосын оң жағына қараймыз. Жылжып келе жатқан автокөлік жоқ болса, қауіптілік ешқандай тумай тұрған жағдай болса, сондай жағдайда ғана жолдан өтуіміз керек. Оқушы жол ережесін сақтасын десеңіз, ең алдымен өзіңіз үлгі болыңыз. Егер баланың ең жақын адамы жолда жүру заңдылықтарын орындамаса, онда бұл қағидаларды мектепте оқыту аздық етеді. Өйткені ата-ана балаға үлгі. Кішкентай болғаннан кейін мектепке алып келіп, алып кетеміз. Енді жолдан өткен сайын жол ережесін айтып отырамыз, үйде де қадағалаймыз. Ойламаған жерден жаңағы машина шығып қалуы мүмкін. Сол себептен бұған жаңағы ата-ананың көмегімен жүр деп айтамын. Немесе жаңағы қызыл жанғанда тоқтауды айтамыз, және жасыл жанғанда жүруді ескертеміз. Мама маған жасыл жанған кезде жүр дейді, бірақ сонда да жан жағыңа қарай деп айтады. Әкем мен анам жол ережесін маған айтып күнде айтады. Бағдаршам қызыл болса, жолға өтуге болмайды. Бағдаршам болмаса, зебрадан өтуге керек. Бүгінгі таңда білім мекемелерінде даярлық сыныптардан бастап жолда жүру ережесі оқытылады. Мектептердің барлығында жол қозғалысының жас инспекторлары ұйымдары құрылған. Мектепте жол сақтау ережесіне арналған әртүрлі іс-шаралар өткізіледі. Соның ішінде біздің мектепте 5-6 сынып оқушыларынан жас инспекторлар командасы бар. Олар әр күн сайын балаларға әр ережені айтып, түсіндіріп, жұмыс атқарады.
статистикаға жүгінсек, осы жылдың соңғы 8 айында 10109 жол бұзу ережесі тіркелген. Оның ішінде 2322-сі кәмелеттік жасқа толмаған балалардың қатысуымен болған. Мұндай оқыс оқиғалардың алдын алу үшін полиция департаменті жыл сайын профилактикалық іс-шаралар жүргізеді. Жол жүрісі қағидалары ең басты ереже ол балалармен жолдың, егер де бағдаршамның қиылысынан өтетін болса, онда міндетті түрде жаяу жүргіншілерге арналған жолмен жүру. Немесе жолдың жиегімен жүретін болса, жаяу жүргіншілерге арналған жолмен жүру. Ең бастысы жолды, автокөлік жүретін жолды кез келген жерден кесіп өтпеу. Яғни сіз өзіңізбен бірге, баламен бірге келе жатқан кезде, егер де жолды кез келген жерден кесіп өтетін болсаңыз, баланың бойындағы сана сезімінде сол нәрсе қалыптасып қалады. Яғни ол бала сіз жоқ кезде дәл соны қайталайды. Сақтықта қорлық жоқ. Балалардың жолдағы қауіпсіздігін жіті бақылап отыруды ұмытпаған жөн. Я бы жалғастырайық. Хабар арнасының тұрақты көрермендер үшін қуанышты жаңалық. 23 қыркүйектен бастап Хабар арнасы өз көрермендеріне екі бірдей сериал ұсынады. Ауылдың тыныс-тіршілігі мен ондағы өнер саласының қайта жандануы жайындағы жаңа телехикаяның бірі ол мәдениет үйі деп аталса. Екінші топтама бала кезден әуезденге жанықшыта Рауза есімді бойжеткеннің өмірі мен өнер жолында жолықтыратын сан түрлі сәттері туралы болмақ. Иә, сериал көріру үшін жұмыстан ерте келетін көрерменге менің ойымша жақсы жаңалық болды деген ойдамын. Ерошан. Ал біз жалғастырайық. Бүгін дүние есігін ашқан танымал тұлғаларда аз емес. Солардың бір қатарына тоқталып өтсек. Иә, менің бір білетінім, бүгін белгілі актер Ғани Құлжановтың туған күні. Жаңа ғана Инстаграмда құттықтап жатқан оқырмандарының жазбаларынан көріп қалдым. Тамаша, Ғани ағамыз сонда нешеге келіп жатыр екен? Енді оны ағамыздың өзі айтар. Таңғы хабардың түсірілім тобы Ғани ағамызға тосын сый жасап, құттықтап та айтқан болатын. Ол туралы келесі бейнематериалдан бірге тамашалайтын боламыз алдағы уақытта. Ал біз Ғани ағамыздың туған күнімен шын жүректен Таңғы хабар ұжымы болып құттықтаймыз. Әрине. Шығармашылық берестер көп болсын дейміз аға. Жалғастырайық. Және бүгін ақын жазушы драматург Жұмабай Тәшенов дүниеге келген күн. Жұмабай ағамыздың өлеңдері өз алдына әңгіме, повестер жинағы, бірнеше драмалық шығармалары, көркем фильм сценарийлерінің дүниеге келуіне сеп болды емес пе? Солай ғой, Раушан? Да, солай. Оның сценарийі бойынша Қазақфильм киностудиясы «Ана туралы аңыз», Тәжік фильм киностудиясы «Қашқын» телевизиялық фильмін арнайы түсірді. Сондай-ақ бүгін Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген артисі, мемлекеттік сыйлықтың иегері профессор Шахмардан Әбіловтің, Әбу Насыр Мұхаммед ибн Тархан әл-Фарабидің 1150 жылдығына арналған жеке концерт өтеді. Келемдеушілерге сағат 19:00-де Қазақ ұлттық өнер университетінің орган залында өтетінін хабарлаймыз. Жалпы Шахмардан ағамыздың кешкі концертке дайындығы қалай болып жатыр екен, ол туралы өзінен сұрап білейік. Аха, ендіше қымбатты көрермен, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген артисі, мемлекеттік сыйлықтың иегері, профессор, опера әншісі Шахмардан Әбілов ағамыз бүгін біздің студиямыздың қадірлі қонағы. Қарсы алайық ендіше. Қарсы алайық. Ассалаумағалейкум аға. Уағалейкум. Келіңіз. Қонақжай студиямыздың қадірлі қонағы, диванымыз сіз үшін дайын. Жайғассаңыз болады. Аға, енді. Көңіл күйіңіз жақсы ғой аға? Өте жақсы. Бүгін кешке жеке концертіңіз өтеді. Дайындық қалай болып жатыр? Бисмиллахиррахманиррахим. Айтқанда әл-Фараби атамыз өзінің мусиха туралы үлкен кітабының бастағанда рақымды да мейірімді Аллахтың атымен деп атайды екен. Осының өзінде жатқан үлкен философия, логика, әлемдік дүние жатыр. Сондықтан әл-Фараби атамыздың рухы, ол біздің рух, әлемдік рухани жаңғыру. Сол ғасырда, орта ғасырда Арабияның халифаты кезінде осындай музыкал, теория, энциклопедия, зерттеу ғана бірақ әл-Фарабидің қолынан келді. Оған да, иншалла, мен өзім ойлаймын, бұл біздің мұсылмандық діннің, Құранның қасиетті бөлігі. Неге десеңіз, ең бірінші өзінің қасиетті
үн дыбыстың шығуын ол кісі бейтіп айтқан. Негізі ислам музыкасының негізі қайда дегенде, ол діннің әуеніне байланысты деген. Діннің әуені. Құранның шырқалып, саздап шығуы ерекшілігімен, оның мәтіннің ырғақтығына байланысты айтқан. Міне көрдіңіз ғой. Сонда егер пифагоршылар баяғыда бірінші музыканы ойлап шығарған сол кісілер ғой. А бірақ одан да бұрын ол ислам дініне Құранмен бірге келген. Сондықтан бүгінгі концерт мен үшін ол үлкен концерт. Екіншіден мыңда бір рахмет президентіміз Тоқаев Мырза Қасым Жомарт. Мынау келесі жылы біздің ұлы Фарабидің 1120 жылдығы, Абай атамыздың 175 жылдығы, Алтын Ордаға 750 жыл, астанамызға 30 жыл. Бұл әлемдік шырқау. Міне осында жатқан музыкалық Алланың ырғағы бар, тілегі бар, сол қайырлы болсын. Ай, бәрекелді. Мінеге айтылы датамен түспа-түс келіп жатыр дейсіз ғой аға. Енді осы Абу Насыр әл-Фарабидің 1150 жылдығына арналып жатыр деп жатсыз ғой. Енді қандай партиялар шырқалатын болады бұл концерттерде? Бұл партиялар емес. Негізі бізде не көп? Бізде өнерде ән көп. Ең бірінші дыбыс шықты. Ән шықты. Музыканың антологиясында дыбыс дейді. Ал физикада дыбыс ол акустика. Көріңіз ғой, ерекшілік қандай. Жаңа ырғақ дегеніміз өзі. Қазақ айтады, мынаның көмей ашылмар екен, мынаның арқасы ашылмар екен, жатқан акустика. Бұл Құран тілінде. Бұл азан шақыру, қасиетті аяндардың, ану әдемілік сөзінің айтудағы бір үлкен белгілер. Сондықтан біздің арғы қазақ атамыздың өлеңдері біз білмейміз. Оны кім жазды? Оны жазған адамдар бар ғой. Әрине. Ол адамдар бар. Ол қай ғасырда пайда болды? Қай ғасыр шықты? Оны әлі білмейміз. Не десеңіз, советтік заман болды. Біз Құдайға сенген жоқпыз. Аллаға сенген жоқпыз. Бізді мәңгүрт қылды. Бірдеме айтсақ, онда Ленинді айту керек болды. Карл Маркс айту керек болды. Ал ұлағатты осындай ұламалы дүниелер біз оқыған жоқпыз. Тек шетте ғана білдік. Бірақ іштей сезіндік. Жүрегімізде, санамызда Алланың үлкен қасиетімен, рухымен. Сондықтан ана жақтағы шыққан қазақтың әндері сол айтайын, енді палеолит, неолит, мезолит, түрік заманнан шыққан мысалда. Сол біздің заман ерімізге дейінгі бірінші, екінші ғасырда мысалы, бесінші ғасырда қанағат болды, араб халифаты. Сол үннен шыққан қазақтың әндері қазір келді. Біз енді қазір қазақтың кім екен археологиялар арқылы, антропологиялар арқылы зерттеп жатырмыз ғой. Қассаң алтын адам шығады. Қассаң жанда жатқан жылқы алтында алтындалған. Қандай керемет, қандай цивилизация болған, үн болған. Сол біздің қазақтың үні, қазақтың халық әндері дегеніміз сол замандағы үлкен классикалық әндер. Мысалы, итальяндар 16-шы ғасырда өзінің операсын жазғанда олардың диапазонын бір октава отыны. Ал біздің қалғандардың октавасы бір жарым октава. Сондықтан қазір ойланып қаласыз, ән мектебі қайдан шыққан деп мысалы. Мақтанады ғой, Италия, Франция, Германия. Ән мектебі негізі Құраннан шыққан, азаннан. Сондықтан біздің әрқашанда әл-Фараби ең бірінші сөйлеген кезде Аллаға өзінің сыйымдылығын, өзінің ішіндегі көңілін айтып, сонда жазуын бастаған. Яғни халық әндерінен басталады. Солай. Халық әндерінен басталады, дұрыс айтасыз. Содан кейін сал серілерден басталады. Несің сол халық әнінен кешегі Біржан, Мұқит, Мәдилер үлгі алған. Мен айтайын сізге, біздің халық әндерін бір ақ адам жазады. Оның сөзінде, поэзиясында, оның психологиясында, оның философиясында сосын өзі ән шығарады, өзі орындаушы болған. Мына қандай керемет ұламалы дүние. Бір адамның жан дүниесінде бүкіл әлемдік дүние болу керек. Соны кімдер бізге дәлелдеп берді? Сол Біржандар, Ақан серілер, Мәдилер өздері өлең жазады, өздері сөзін жазады, өздері орындайды. Ал жаңа қандай әндер, қандай сөз, табиғат, Алланың қасиет жатқан бір кеңдік дүние. Біздің қазақтың әлемнің кеңдік дүниесі. Абай айтпақшы,
махаббат пен жаратқан адам затты сен де сүй, ол Алланы жанын татты. Адам заттың бәрін сүй, бауырынды және хақ жол сәтілетті. Міне, абай айтқанда бүкіл жаңа Әл-Фарабидің бүкіл дүниесі, әлемдік дүние. Енді ол қазіргі Францияда библиотекада жатыр, Бейрутта жатыр, Миланда жатыр. Ол аударылған түгелі. Бізге кейін келді ғой. Араб дүниесін жатыр. Олар сол Әл-Фарабидің дүниесімен қоректенеді. Құдіреттенеді. Біздер совет дерекке содан бастау алады дейсіз ғой. Да, содан басталады дегенсіз. Энциклопедия үлкен содан. Тамаша. Мына қандай керемет. Біз енді осыны жасап отқан президентіме мың да бір рахмет айтамын. Ай, бәрекелді. Бәрекелді. Жаңа Абайдың өлеңдерін айтып жатсыз ғой. Жалпы өнер сүйер қауым сізді бірінші кезекте Абай шығармаларын насихаттаушы ретінде жақсы таниды ғой. Абайтануға енді бірден келмеген шығарсыз. Неден басталды? Абай ол өзімнің әке шешімнен басталды. Абай өзімнің сол ауылда оқып жүрген қазақ мектебінен басталды. Сол рухтан басталды. Біз жастайымыздан кішкентай кезімізден бастап Абайдың өлеңдерін айтатынды. Соның ұлы қасиетімен бізді тәрбиелейтінді. Ол ертегі эпостар өзінше бөлек. Ал Абай өзінше бөлек болды. Енді жаңа айттым ғой, дыбыс деп, ырғақ деп. Мынау дер кезінде таза ағайындылар деген болған, философтар болған. Осында бір өзінің бас қосады, философия, логика ретінде. Сонда жаңа айтқан, үнді әртемен шығаратын ол ырғақ деген. Ол жаңағы энергетика, ол эмоция. Көрдіңіз ғой. Сонда жаңа Абай атамыз бүйтіп айтады. Алыстан сермеп, жүректен тербеп, шымырлап бойға жайылған, қибадан шауып, қисынын тауып, тағыны жетіп қайырған. Толғауы тоқсан қызыл тіл, сөйлемін де сен өзің бір. Міне дыбыс, міне энергетика, міне эмоция, міне акустика. Қалай білген? Мысалы, Әл-Фараби атамыз, екінші Аристотель атануы, енді бүкіл ғұламаны білген қой. Математика, логика, фәлсафа деген секілді. Бүкіл әлемдік нені білген. Өзіне сынмен қараған. Бірақ олы грек, көршілес грек, Рим елінің Аристотелі, Платон, Сократтарды оқып отыр, оларға да сынмен қараған. Соның арқасында әлемдік дүниеге шығыс халқының, Алланың берген қасиетін бүкіл әлемге жаратқан. Міне. Сонда жаңа біздің Абай адамыздың өз көрінгі, сондай сатыда Әл-Фарабидің сатысында дыбыстың әлемдік дүниесін, мұна поэзиямен ұштастырған. Осының өзі бір кереме ұштасып атқан бұл орысша созвучие дейді. Мысал, да, дер кезінде Гете деген немістің ақыны, ол айтқан, егер сен сондай ақын болам десең, шығысқа бар. Шығыста жет ақым бар. Физилуй, Фердауси, Хожа Хафиз, тағы-тағы. Соларға барып сиын. Мен солардың арқасында үлкен ақым болдым. Сонда бүйтіп айтады, орысша айтайын, орысша деген. Айтады, батыс пен шығыс. Богом создан был Восток, дейді. Также Бог создал... Богом создан был Восток, также создал, деп айтады, басқаны. Сонда айтайын деген, соған көрдіңіз ғой, сонда Абай мысалда, Абай, сол созвучені қалай әкелді, желістің жарғайды мысалы. Лермонт бірінші, міне, дыбыс деген дүниедің осы. Ал бірақ біздің Олжас ағамыз, ол жаңа Гетенің айтқан сөзін. Богом создан был Восток, также Запад был создан Богом, деп. Көрдің бұл? Сонда Олжас айтады. Востока нет и Запада нет, дейді. У неба нет, у конца неба, дейді. Востока нет, Запада нет. Два брата есть у отца, дейді. Востока нет, Запада нет. Есть восход, закат, дейді. Есть большое слово земля, дейді. Бүкіл осы әлемдік дүние осы біздің жерімізді, Алланың берген жерінде. Жаңа Әл-Фарабидің шығып отқан дүниесі, ол біздің музыкалық рух.
Бәрекелде. Абайтады ғой, әуелі аят хадис сөздің басы қосарлы бәйтісім ал, келді арасы қисыным мен қызықты болмас сөз неге айтсын пайғамбарым, оның Алласы. Қай жағынан алсақ та, Абай атамыз классик ақын, қалай айтсақ та, мықты ақын деп жатырмыз ғой, әлемге танылған ақын деп жатырмыз аға. Енді сізді осы қазақ, жалпы қазақтың классикалық әндерін жер жүзіне танытып жүрген жандардың бірісіз ғой, иә? Соның ішінде Париждің Плейл залында Винченцо, Берлин, Тель-Авив, Мәскеу сияқты тіпті жаңағы Лондондағы Барбекен холда корольдық оркестрмен концерт берген тұлғасыз, иә? Сол концерттердің бәрінде алғашқы кезекте бірінші қазақтың әндері орындалатын шығар, иә? Ол солай. Біздің қазақтың әндері классик деп айттың жаңағы. Мен ең бірінші қазақтың үнімен бастаймын. Жаңағы ырғағы. Міндетті түрде. Білсін. Тамаша. Біздің жабылып қалған мемлекет болдық қой шын айтқанда. Егемен ел болып шықтық қазір міне. Қазағымыз бар, Абайымыз бар. Осындай қазақ деген үлкен философиялық еліміз бар деген секілді. Сонда қазақтың әндерін айтқан кезде шетелдің зерттеушілері, музыканттары айтады, мынау не деген ария дейді. Мынау не деген ғұлама, не деген диапазон дейді. Міне жаңағы әл-Фарабиден бастап отырмыз ғой, сол дүние сол ата заманнан келіп жатыр. Соны көрсету, біздің қазақ тілін көрсету, оның әдемілігін, Радлып деген баяғыда бір керемет кісі айтқан, үш тіл бар әлемде деп. Ол француз, орыс тілі, қазақ тілі. Мысалы, Дальдің мынау жинауы бойынша орыс тілінде 20 мың сөздік бар. Ал қазақта 2 миллион 550 мың біздің тілдік сөздігіміз бар. Бай тіліміз әлемде. Біздің өнерімізде сондай бай. Енді ол өнерді біз көрсетпегенде кім көрсетеді? Сондықтан мен өзім ойлаймын, ең бірінші 5-6 шығарманы мен қазақ тілінде, одан өзіміздің опера жатқан арияларды айтамын. Сосын барып орысшасы, итальяншасы бар. Сонда олар айтады, біз сіз арқылы осыны естіп, біз қазақ халқының әлемдік деңгейдегі өнері, мемлекеті қандай үлкен болса, тоғызыншы орын алса, үнді, философиясы, психологиясы, адамның қасиеттері сондай үлкен ауқымды. Ауқымды. Тамаша. Үлгі алатын дүние. Енді аға, сіз келгенден кейін, бүгін енді бұйырса жеке шығармашылық кеш деп жатырмыз. Мынау енді таңғы хабардың көрермендері үшін, біз үшін бір акапеллада, жанды дауыста бір ән шырқап берсеңіз. Бола ма? Болады. Бұл ән енді мен сізге айтайын, сол палеолит, неолит, мезолит кезінде жаңа ғана мынау егін салынып, абыздар пайда бола бастаған кезде үлкен киелі үйлер болған, үлкен ақылды адамдар болған, өнерлі адамдар болған, осы өлең сол кезде шыққан ба деп ойлаймын. Ұшады ақ көкілдің майпаңдаған Қалқаға бір сөзім бар, айталмаған. Суқиып сырлаяққа тұндырғандай, көзіңнен айналайын жаутаңдаған ай. Бір бидай арпа, өзің біл қалқамай. Осылай басталған. Бәрекет, керемет. Керемет. Жүрекке жетіп жатыр. Шахмардан аға, сізге көп рахмет. Шын мәнінде алтын уақытыңыз бөліп келгеніңізге алғыс айтамыз. Енді сізбен бір сағаттап, тіпті күндеп сөйлесуге болатын шығар тілдесу. Бірақ дегенмен де уақыт шектеулі, оны өзіңіз де жақсы білесіз. Бүгінгі өтетін шығармашылық кешіңіз өте жоғары деңгейде өтсін дейміз. Бұйырса біз де барамыз. Бірақ енді көрермендерімізге тағы да бір ескертіп айта кетейік. Сағат 19:00-де Қазақ ұлттық өнер университетінде келіңіздер, біздің есіміз айқара ашық, Шахмардан ағамыз жеке шығармашылық кеші. Біз де барамыз, бұйыртса. Қапа алмаңыздар, міндетті түрде барамыз. Көп рахмет сізге, аға. Күніңіз сәттілікке толы болсын дейміз. Тамаша. Таң келеді, бойында қанша нұр бар, өз елінде ел болмас жер шарында. Сүйікті отанының жаңа таңын қуана қарсы алған отандастар, баршаңызға қайырлы таң дейміз. Армысың бейбіт ел жұртым. Амансыздар ма, қымбатты көрермен. Таңғы хабар тікелей эфирдегі өз жұмысын жалғастырады. Алда көрер қызық көп.
алдағы 2 сағатта дәл осы студияда пайдалы ақпар, ерекше қонақтар және соңғы жаңалықтар сіздің назарыңызға ұсынылады. Айта кетейік, кеше ғана Кишиневте өткен ТЭФЕ қауымдастық халықаралық ТВ фестивалі өткен болатын. ТЭФЕ сыйлығын биыл Хабар агенттігінің тапсырысымен түсірілген 6-шы бекет телехикаясы қанжығасына байлады. Бүгін бас жүлде алған фильм туралы эксклюзивті сұхбат болады. Фильмдегі басты кейіпкерінің прототипі Қазақстан Республикасының ұлттық ұлан офицері Ербол Отарбаевпен тікелей байланысқа шығамыз. Сондықтан жіберіп алмаңыздар. Және елімізге белгілі репродуктолог, биолог ғылымдарының докторы Салтанат Байқошқарова біздің студиямызда қонақ болып, өз білгенімен бөлісетін болады. Қонақтарымызға қояр сұрақтарыңыз болса, хабарласыңыздар, біз сіздерді күтеміз. Сондай-ақ, бүгінгі күн сауалына да жауап бере отырыңыздар. Мен қайталап өтейін, сіз қоғамға қандай пайдалы әрекет жасап жүрсіз деген сауал жолдаған болатынбыз. Егер пікір білдіріп десеңіз, тікелей эфирдің нөмірі өзгерген жоқ, 75-74-90, елорданың коды 71-72. Хабарласыңыздар, белсенді болыңыздар. Сонымен қатар, Хабар арнасының өнерсүйер көрермендер үшін қызықты сауалнама жүргізіп жатырмыз. Бүгінгі сауал сізге Хабар арнасынан көрсетілген қай сериал ұнайды? Байқасаңыздар, экранымыздың төменгі жағында сауал жолданады. Біз сіздерге Хабар арнасынан көрсетілген бірнеше сериалдың атын ұсынып отырмыз. Олар «Қарлығаш ұя салғанда», «Келінжан», «Жалғыз жауқазын», «Ана жүрегі» сериалдары. Онлайн сауалнамаға дауыс беру үшін теледидардың төменгі бөлігінде көрсетілген QR-кодқа телефоныңыздың фотоаппаратын қосып бағыттайсыз. Дәл сол сәтте телефоныңыздың экранында сілтеме пайда болады. Сол сілтеме бойынша өзіңіздің таңдаған сериалыңызға дауыс бересіз. Бізде дауыс бере аламыз ғой? Дауыс бере аласыз. Ендеше дауыс беріп белсенді болыңыздар. Қорытындысын бағдарлама соңында жариялаймыз, қымбатты көрермен. Ал, әрі қарай жалғастырайық. Раушан, сұраған сұрақ қойғым келіп отыр. Қандай сұрақ? Осы сен анау Криштиану Роналдудың соңғы сұхбатын көрдің бе? Сен айдың маған сән әлеміне қатысты бір сұрақ қойғандай болдың ғой? Жоқ, көрген жоқпын әрине. Оны неге сұрадың дейсің ғой? Неге сұрадың? Криштиану Роналду осы тікелей эфирде өтетін «Қайырлы таң Британия» бағдарламасында жылап жүрген ғой. Неге? Неге десең, себебі журналист оның жүрегіне ауыр сұрақ қояды. Мәссаған, қандай сұрақ қойды? Қызық болып жатыр мен. Осыншама жетістіктерінде әкең көре алды ма деген ғой. Сонда деген сауалға футбол әлемінің қанзадасы шыдай алмай көзіне жас алған. Жаным ау, әкесі есіне түсіп кеткен екен ғой. Әр ер бала үшін әрине әкенің орны қашанда бөлек. Қанша мықты болсаң да, қанша танымал болсаң да, қуанышыңды бөлісер жақындарыңның жанында болғаныңа не жетсін. Әрине, сенімен толықтай келісем. Футбол тақырыбынан алыстамай тұрғанда біздің елге оралып, оның ішінде біздің Хабар ұжымының футболды мықты ойнайтын журналистер туралы соңғы жаңалықпен бөліспек болғанда. Айдын, енді асықпа, ол туралы сәлден соң біз студиямызға келетін футболшы жігіттерден де сұрайтын боламыз. Ал қазір олар туралы біздің әріптесіміз Айбек Қабылша дайындаған бейне материалды бірге көрейік. Тамаша. Жыл сайын қыркүйектің екінші аптасында Литва астанасы Вильнюста жалауы желбірейтін футбол турнирі бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлерінің әлем чемпионатына баланады. Осымен 15-ші рет төрткүл дүние журналистерінің басын бір алаңда біріктірген доп додасына биыл 22 команда қатысты. Ақпарат айдынында ғана емес, аладоп аламанында да өзінің үздік екенін дәлелдей білген Хабар арнасының футбол командасы тәуелсіз Қазақстан тарихында тұңғыш рет әлем чемпионатында өнер көрсетті. Болашақта журналистер арасында Еуропа чемпионатында ұйымдастыру ойда бар. Әзірге 15 жылдан бері осы турнирді ұйымдастырып келеміз. Әр жыл сайын қатысушы елдердің санын арттырып, жаңадан командалар қосылды. Міне биыл қазақстандық әріптестер келіп, жарыс көркін қыздырды. Барлық команда мықты. Мұндай бәсекелерде бап пен бақ қатар шаппаса, жеңіске жету қиын. 11-11-ден екі топқа бөлінген командалар олимпиадалық жүйе бойынша мықтын анықтады. Германия, Египет, Молдова, Армения, Италия, Ресей, Украина, Латвия, Литва, Белоруссия құрамаларымен бір топқа түскен біздің арнаның жігіттері намысты қолдан бермеді. Жалпы саны 10 ойын өткізген хабарлықтар 6-10-да жеңіске жетсе, 3 кездесуді тең есеппен аяқтап, бір ойында ғана жеңіліс тапты. Осылайша біздің команда 21 ұпаймен қорытынды кестеде 4-ші орыннан көрінді. Ал ұпайдан шашау шығармаған молдовалық әріптестер байрақты бәсекенің жеңімпаз деп танылды.
То, что мы заняли первое место. Біздің бірінші орын алуымыздың басты себебі, біз ұзақ жылдардан бері түрлі халықаралық турнирлерде өнер көрсетіп жүрміз. Құрамымызға елдегі ең мықты деген журналистерді қосуға тырыстық. Әрине, бас жүлде алғанымызға қуаныштымыз. Және ең бастысы, өзге елдерден келген әріптестермен байланыс орнатып, жарыстың атмосферасын сезіне алдық. Әлем біріншілігінде алғаш рет өнер көрсеткен біздің ұжымға халықаралық ареналардағы тәжірибе аздық етті десек те болады. Дегенмен жеңіліс бар жерде жеңіс те бар. Ендеше келесі дүбірлі додаларда Хабар футбол командасы жүлдегерлер қатарынан көрінетініне сенім мол. Керемет! Әрі жалғастырамыз. Сонымен біздің студияда Хабар арнасының футбол командасының ойыншылары. Таныс болыңыздар. Команда капитаны, тележүргізуші Нұрсұлтан Құрман. Және команда ойыншысы Шыңғыс Ерғалиев біздің студиямызда. Қарсы алайық. Ал, жеттеп қарсы алайық. Қайырлы таң. Ассалаумағалейкум. Әріптестерімізді көрімізге қуаныш. Сіздердің бағдарламаларыңызды тек спорттық киімде келетін болдық. Құттықтаймыз. Кеп, жайғасыңдар. Отай. Жайғасыңыздар. Қайырлы таң барша көрермендерге. Қалайсыңдар? Жақсы ғой, енді біз үшін бірінші орын. Ол жақта төртінші орын. Алтынға бергісіз. Бірінші рет қатысып отқаннан кейін, бірінші рет біз үшін бір әлем біріншілігінің есігі ашылғаннан кейін ол үлкен жетістік деп ойлаймын. Өйткені Айдын Раушан біздің Хабардың өзінің бір сондай бір дәстүрі бар. Ол біреуге ұнаса, біреуге ұнамайтын шығар. Біздің командада біз кез келген қатысқан жарыста бірінші болып барып ешқашан бірінші орын алмаймыз. Үнемі бастапқыда сол жүлдегер қатарынан ширек финалдарда ойнап жүреміз де, екінші жыл келген кезде міндетті түрде чемпионаттан аламыз. Сол дәстүр әлімен қарай жалғасады деп ойлаймыз. Жалпы бұл сендердің тактикаларың ғой, демек, солай ғой. Тактика емес, маңдайымызға жазылған. Бұқаралық ақпарат құралдарында ең бірінші болып мінекей халықаралық деңгейде футбол ойындарына қатысты бастаған құрама ретінде тарих беттерінде қалып жатсыңдар. Латвия елінде болды ғой, Литва елінде болды. А, Литва елінде. Қалай өтті ойын жалпы? Бірінші кезекте енді Литвада, Вильнюста біз бірінші кезекте келдік. Вильнюсты кішігім саяхаттап, ел аралап, жер аралап көріп, мәдениетімен, тарихымен таныстық. Артынша Вильнюстан бір жарым сағаттық жерде Друскининкай деген біздің Шотландияда Буравай сияқты демалыс орындары бар. Сол жерде кереметтей демалыс орнында футбол алаңы бар. Сол жерде бас қостық. Тамаша өтті. Ең бастысы кезекте, бірінші кезекте Вильнюстың архитектуралық ғимараттары, сән салтанаты ұнады. Друскининкайдың енді мен аса бір таң қалдыра қойған жоқ, өйткені бізде Буравай бар. Бураваймен бірдей. Табиғаты да, суы да барлығы бірдей. Ал Вильнюс енді білесіздер, 13-ші ғасырдағы архитектуралық кереметтей көріністері бар. Одан кейін сталиндік кезеңдегі құрылыстар және қазіргі біздің Астана сияқты хай-тек форматында салынған ғимараттар. Жақсы, бір барлығы ұнады, бір екі ақ нәрсе ұнамады маған, ол бірінші кезекте тамақ. Өйткені біз халал тамақты жеп үйреніп қалғанбыз, қазақтың етін жеп үйреніп қалғанбыз. Мәсе азып кетіп жүрсің. Енді етсіз тамақ жедіңдер ма? Етсіз тамақ тауық жеп қайттық қой. Суда мысалы біз таза тұщы суды ішеміз, кәдімгідей таудың бұлақтан шыққан артезиан суларын ішеміз ғой. Оларда бір суды қайта өндіріп, білесіздер ғой. Ол енді дәмсіз және ол қайдан келіп жатқанын есіңе түсірсең, ішің келмей қалады. Тамақтан өткізудің өзі қиын. Тамаша, тамаша. Ал жарыс жалпы керемет өтті. Өзіңіз сюжетті көргенде 25 команда қатысу керек еді. Венгрия сияқты елдер қатыса алмады, 22 команда қатысты. Біз әріптесіміз Айбек Қабылша сюжетті айтқан кезде 21 ұпаймен енді өкінішке орай деп ойлап, бірақ форматы кішкене өзгеше болып тұр еді. Шыңғыс, қалай болды формат? Форматы енді біз мысалы сендер бұл жақта қандай формат ойнайтын едіңдер? Жалпы футбол әлемінде ресми түрде 4-1 бар. 4-1 деген формат бар, ол жаңағы мини футбол деген. Жоқ, футзал. Жаңа мини футбол 5-1, үлкен футбол 10-1. Сол үш форматты енді біз білетін сол үш формат қана бұл жерде 6-1 болды. Өзімізге бір жағынан қызық болды, бір жағынан енді бірден бірінші матчтан бастап ойынға кіре алмадық, оны мойындаймын. Себебі Украина құрамасымен 1-1 болып қалдық. Мысалы бірінші ойындарда келесі матчтардан бастап жиналып жаңағы сол тактикаға, сол жаңа ойын схемасына үйрене бастады. 6-1 деген кезде мысалы біз 4-1, 5-1 тактика қойып үйреніп қаламыз. Иә, иә, иә. Бұл жерде тактика қоя алмайсыз. 6-1 деген ол тактикасыз жай қызық бір басқа аулада футбол сияқты болып кетті. Иә. Кіргенше кіреді топ. Жоқ, сонда қалай? Қақпашы және 6 ойыншы алаң. 6 ойыншы. Алаң 5-1, 4-1-дің форматындағыдай бірдей. Иә, бір жағынан. Қақпа үлкен дәу.
8 метрлік қақпа. Иә, 8 метрлік қақпа. Сонда біз енді келесі жолы жарыс қаттарынан алынды. Өйткені бізде келесі жолы осы наурыз айында Египетте, Александрия қаласында әлем біріншілік өтеді. Сол жаққа шақыртып алдық. Және сол жарыстың алдында міндетті түрде осындай форматпен Астанада, Нұрсұлтан қаласында ойнап, үйреніп жаттығу жүргіземіз. Бірақ дегенмен де тәжірибе алдыңдар, иә? Үлкен тәжірибе. Үлкен тәжірибе. Әрине, үлкен тәжірибе. Бірінші орында қай команда алды? Өздеріңіз көргенде Молдова елінің командасы алды. Енді олар көп елдер 10 жыл, 8 жыл келіп жатқан командалар көріп, форматты үйреніп, өз елін біліп жүрген. Және бұл жерде бір енді оны қаншалықты камераға айту дұрыс екен, бірақ көрермендерге айтып кетейін. Бір сыбайластық болды да, мысалы, бізге міндетті түрде соңғы турда өзіміз Беларусияны жеңдік. Және үшінші орын қалтамызда деп тұрған кезде ана жақта мысалы бұрыннан бірге ойнап жүрген командалар болды, екі команда. Молдова мен Армения қателеспесек. Келісіп, мысалы, басқа елге бере салды да, мысалы, жеңісті айтып сөйтіп. Біз автоматты екі ортада қалып қойдық. Екі ортада сол достардың несіне айналып кеттік та. Кәдімгі ол жақта да бар екен ғой, иә? Барлық жерде бар екен. Енді ол жақтағы қарсыластар да бұқаралық ақпарат құралдары ғой, енді соның өкілдері, журналистер, әріптестеріңіз. Сол туралы мен айтып кетейін. Өзіме бір қызықты факт болған ол, 22 команда қатысты ма, сол 22 команданың ішінде барлық әлемдік додаға қатысқан командалардың бақ өкілдері 30 бен 45 елу аралығы. Жас аралығы. Мысалы, біздер жастар болдық. Жас команда. Сондықтан да бізге андай бір күмән болды да, бұлар профессионал түрде ойнаған. Сондай бір тәжірибесі мол. 40-50 кісілер болды ма? Олар енді алаңға шығып қойды жалпы, құрамда тұрады да негізі. Мысалы, Германияны қарасаңыздар, Германияда үлкен кісілер болды. Үлкен кісілер бар, бірақ жастар бар, бірақ негізінен үлкен кісілер. Олар енді тез шаршап қалатын шығар. Сол үшін олар таймды 15 сағат минут қылған ғой. Және бір қызығы, мен мысалы бір екі команда күмәнмен қарадым. Шынымен де журналист па, журналист емес па? Бізге өйткені бізді Қазақстаннан шақырту келген кезде Литвадан бізге шынайы журналистер болсын, құжаттарыңызды жіберіңдер, бүкіл құжаттарды толтырып жіберіп, тексеріп ана жаққа барған кезде кейбір ойыншыларға міндетті түрде күмәнмен қарайсың, бірақ енді ол ұйымдастырушылардың. Онда келесі жылы барып жатсаңдар, өзіміз барамыз, біз ақиқат үнемі хабар таза жеңгенді, таза жеңіп үйренгенді. Енді спорт жағынан түсінікті, ал енді шығармашылық тұрғыдан өздерің сияқты журналистермен бір байланыс орната алдыңдар ма? Әрине, міндетті түрде, мысалы, енді Шыңғыс өзі айта жатады. Мен мысалы, бізде Қазақстанда дәл осы турнирді ұйымдастыру ойда болып отыр әлем біріншілігін. Ол үшін біз көптеген елдердің федерация басшылықтарымен, журналистер ұйымының төрағаларымен байланыс орнаттық. Мысалы, Египет болсын, Белоруссия болсын, Молдова, Украина, Ресей, Германия, көп елдер. Солардың өкілдерімен таныстық, шығармашылық байланыс. Енді үлкен спорттық додалар болып жатқан кезде біз барып жатсақ, бізді қарсы алып алады. Олар келіп жатса, біз қарсы алып аламыз деген сияқты. Әлем біріншілігін олар ұйымдастырып жатса, біз барамыз. Сәйкесінше бізде бізге келіп жатса, біз күтіп аламыз деген сияқты. Сондықтан еш өкінген жоқпыз. Барлығы дерлік. Бір қызығы, біздің құрамда кәдімгі бір хабар ұжымының журналистері ойнап жатса, кейбір командаларда кәдімгі мемлекеттік үлкен билікте, лауазымда, мысалы Арменияның құрамасында Пашинянның кәдімгі көмекшісі футбол ойнап жүр, премьер-министрдің мысалы. Біздегі былайша айтқанда Берік Уәли сияқты ғой мысалы. Сондай ойыншылар өте көп. Командаға өз демеуші болып жүр, команданы сүйрелеп осындай үлкен жетістікке жетіп жүрген ойыншылар өте көп. Жанкүйерлер болды ма? Шыңғыс. Жанкүйерлер енді бізді қолдаған жанкүйерлер болған жоқ. Енді өзімізге өзіміз жанкүйер болдық қой. Себебі енді бірінші рет қатысып тұрық. Азиядан бірінші мемлекетпіз енді. Сосын өзі жалпы турнирда славян халықтар ғой қалғандар. Славян европалықтар. Мұсылмандар. Ал Азиядан тек Қазақстан, иә? Қазақстан және Египет құрамасы. Қалғандар европалық елдер ғой. Сонымен тығыз қарым-қатынаста болдық біз енді Египетпен мысалы. Мысалы жанкүйерлер дегенде сол бір қызық, көпшілігі өздерінің әйелдерімен, бала шағаларымен, жанкүйерлерімен, жанкүйерлермен келіп жанкүйер болады да, сол Литваның жақын елдері. Иә. Көлікпен оларда Шенген емін еркін ғой, біз сияқты. Біз мысалы сол жарысқа барар алдында Шенген виза бір екі апта жүгірген шығармыз, екі апта. Ал олар да жай көлікке отырады да командасымен. Литва, Латвия, Эстония бір біріне келе салады, ойнай салады. Енді тағы да бір жаңалық, ол кеше ғана болған Астана футбол командасы мен Манчестер Юнайтед командалар арасындағы ойынға қандай баға бересіңдер? Көрдіңдер ма ойынды? Иә, көрдік. Иә, осы кеше ғана түнде ғана болды. Менің ойымша Астана жақсы ойнаған сияқты. Жоқ, жақсы ойнағанда жақсы ойнады, бірақ екі түрлі футбол болды ол. Англия командасының өзінің бір ойнап жүрген АПЛ футбол болса, біздің Астана командасының ойыны енді енді кіріп жатыр сол ойынға, бірақ жақсы десіп берді деп ойлаймын. 1-0 деген. Манчестер Юнайтед қосалқы екінші құраммен ойнады ғой, былай сөздің шыны керек.
Ненет Ирич алып шықты деп ойлаймын ойында. Есеп 3-0, 4-0, 5-0. Бірақ 60-шы минуттан бастап Манчестердің кәдімгідей доп теуіп жүрген, күндерді ойнап жүрген, апылды ойнап жүрген Мата, Янг, Лингардтар шықты. Иә, шықты. Сондықтан да тамаша ойын болған сияқты, бірақ енді өкінішке орай бір гол салдырып. Бірақ енді Астана аренада біз оларды жеңе сияқты өткен, біз бірінші турды ойнадық, енді соңғы турда ойнаймыз. Ал ол кезде Манчестер Юнайтедке аса бір ұпай қажет қылмай, олар екінші емес, үшінші құрамын жібереді жер, әйтпесе айтып сол. Билет алуға ұмтылып жүрген қазақтарға, жанкүйерлердің құлақтарын алдысы да келмейді олар. Алмай қойыңыздар билет. Тамаша, енді Нұрсұлтан, Шыңғыс, рұқсат етсеңдер, сендермен бір ойын ойнасақ бола ма? Ортаға тұр. Енді келген сайын өздеріңмен тек қана спорт тақырыбында ғана әңгіме айтамыз, бірақ енді бүгін бір ерекше болсын, ерекше форматта болсын. Ойын бұл жолы өте ерекше болсын. Бұл ойынмен таныс шығарсыңдар, иә? Фобия ма? Көріп жүрсің, бас. Құпия қорап деп аталады. Құпия қорап? Иә, бұның енді ішін көруге болмайды сен. Ішін көруге болмайды, тек қолмен ұстап көруге болады. Былай маған көрсетпей ме онда? Жоқ, көрсетпеген жоқ. Көрсетпейміз. Экранды бұрттасай. Аха. Ал, Шыңғыс баста. Шыңғыс бастасын ба, Нұрсұлтан ба? Шыңғыс бастасын. Кеттік ал. Ар жағынан қолыңды салсаң болады. Енді Шыңғыс абайла, өткен бұл Литва емес, бұл Қазақстан. Бас қайда, аяғы қайда. Тірі болып тұр ғой деймін, әлде қалай. Жарайды енді, көрейік. Бір жануар, иә. Иә, бұл жануар, иә. Сонымен қандай жануар енді? Бұл тістейтін жануар ма, тістемейтін жануар ма? Қалай білесің? Тістемейтін жануар ма? Тістейтін жануар, тістемейтін жануар. Жоқ. Сіз қоректі ма деп қойдың? Иә, бірақ тістейтін... Бауырмен жорғалау үшін. Бұл не болды сонымен? Бұл... Сенің ойыңша, бұл не? Менің ойымша енот. Қалай? Енот, енот, қазақшасын білмедім. Жанат па? Ал, Раушан, не ол, сен көріп тұрсың, не ол аты? Нұрсұлтан, сен көрші? Нұрсұлтан, тапсыншы? Көрейін ба? Жоқ, көрмейсің, ұстап көр. Енот дедің ба? Ол не ол десе? Жоқ, біліп тұрып па еноттың? Стейді кәдімді, иә? Мен білетін. Маған қарап тұрмын. Мен сәл бұрын бұлай арақ тұрыңыз. Нұрсұлтан екен біліп тұр кәдімді. Сонымен? Құлағынан ұстадым мен. Иіскеп қояды мен мұрын. Канау тиіп десе. Сонымен сенің ойыңша бұл не? Сол енот немесе мысық екеуін біреуі ғой. Да, мысық емес, жоқ, құлағынан ұстап тұр. Енот қой ма? Енот, иә? Иә, сонымен өздерің көрсеңдер. Таптыңдар жігіттер. Келе қойыңдар, иә. Қарасаңдар болады. Енот, иә. Қол соғып қояйық. Бағалап не үшін болды десе. Ол киіп алу керек еді ғой. Әдемі мінекей. Қалай, ұнады ма? иә. Жақсы көретін персонаж фильмдерде десең. Жарайды, онда бізге енді келесі жігіттер жарады. Кімнің еноты бұл? Кімнің жаңа тиянып келмейді? Бұл біз еноты, Раушанның еноты үйінен алып келді арнайы. Раушан, сенде еноттар көп деп естиміз десең ба? Нұрсұлтан, Шыңғыс, бұл ойынды біз енді бұл ойында алдындағы бағдарламаларда көрдіңдер ма? Ойнатқан. Иә, көрдім. Қазағымыз эстрада жұлдыздарымен. Шыңғыс, қарауға болмайды, қарауға болмайды. Не қарап тұрсың? Мен нені көрдім анау? Өрмек ұстағанын көрдім. Кейде бір макарон сап қояды, әртүрлі нәрселер. Иә, осы Раушан, Айдындардың инстаграм бар, аман болсын. Гүлбаршын Заиров алардың. Бізде кәдімгідей Қарақат Әбілдина келген кезде кәдімгідей жылатқан болатынбыз. Неге жылаттыңдар? Қызын жылатып қойып, біраз сында ұшырадық. Айқайынан. Қызы қолын салды ма? Жоқ, анасының айқайынан қызы шошып кетті. Сосын Айгүл Иманбай. Ол жақта не ұстадық Қарақат? Адамның базы болды кәдімгі. Тірі адам болды деген сияқты ғой, өте қызық болды. Енді бізде неше түрлі нәрселер болады. Тағы да болады, иә. Тағы да болады. Ал Айгүл Иманбаева неге қорықты? Айгүл Иманбаева неден қорықты? Тышқан. Жоқ, ештеңеден қорықты ау деймін бұл кісі. А, жоқ, ол ананастан қорықты. А, қояннан қорықты ол кісі. Ананастан да қорықты ол. Қолтырауын деп ойлапты. Ал біз келесі затымыз дайын болса, ортаға келейік. Ортаға алдырып келейік, иә. Интрига. Ал көрейік ал. Ортаға келіп қарамай тұр. Шыңғыс. иә, біздің әріптесіміз Әнел. Әнелге көп рахмет. Шыңғыс, баста, кезек өзіңде. иә, сізге қолғап кие көр екен бұл жолы енді. Шыңғыс. Өйтіп қорқытпаңыздар. Демек бір дымқыл немесе бір сұйық. Өте қауіпті. Мынау бір қызықты болайын деп тұр. Адамның басы бар дедіңдер ма, Қарақат? иә, адамның басы болды кәдімгідей. Енді бұл жолы бір қолмен ұстаймыз ба, екі қолмен ба? Бір қолмен ұстайық, бір қолмен. Бір қолмен ұстайық. Абайлаңыз. Е, жыбырлап жатыр мына жағынан. А? Бұл не деп ойлайсың, Шыңғыс? Кірпі? Неге ұқсайды?
Опа! Маймыл ма бір нәрсе сияқты ма? Соққылар мықты ма? Адам ба? Мен қорқып кетіп тұрмын ғой. Не мынау? Сонымен? Ойлан, ойланшы. Бұл жануар ма? Кәдімгі тартып тұр ма? Өте сирек кездесетін рекордтар Гиннес кітабына енген. Стоп, тоқтаймыз. Бұл не? Шыңыз. Нақты жауап. Жауап? Білмедім, бірақ адамның қолына ұқсайды. Адамның қолына ұқсайды. Тамаша. Нұрсұлтан, Нұрсұлтанның жауабын көрейік. Қат тартпаш десең. Тұрш, тұрш, деп қой. Мынау. Мынау. Қандай болсаң ба? Біздің қазақтар деме. Жауап. Мынау біреудің аяғы. Көріп қойсаң. Түгі бар десең. Шыңыз. Кімнің аяғы? Кімнің аяғы? Әсен тұрсың қойсын. Басым. Қолымның аяғы. Ел ұзлар. Дәл таптың. Продюсердің аяғы десең. Браво! Керемет. Нұрсұлтан, не деген дәлдік тұнау? Енді... Аяқ қой? Аяқ қолды жалдамайсың. Енді кімнің аяғы болса да? Мұнай қа, ортада келдіңіз. Қолың сондай сезім тал екен. Бірден тапты. Табаша. Сіз жақсы берсіз десең. Енді тағы да қарамай тұрамыз енді. А тағы да бола ма? Тағы да бола. А, давай, давай, давай. Қызық болып жатырмын. Енді тағы қолғап болады ғой. Білмеймін енді не болатынын. Бірақ қалай, қандай сезімде болдыңыз? Сен білдің бе бұл? Аяқ ұстаған қалай? Екіншісі кішкене қорқынышты болды. Неге? Аха, жануар сияқты болды ма? Енді соққылары қатты болды да, бір маймыл болса, бір тиеді ғой. Бір ұрғандай болды да. Аха. Тамаша. Ал енді келесі затымызға дайын болған екен дұрыстан. Өте қызық болғалы тұр. Таңғы хабар дейді. Иә, бізде ерекше формат. Мен де көріп алайын. Аха. Бірінші болса дұрыстан сен басташ. Давай. Толғап кесіп кемейсің ба? Толғап кию керек па, кию керек емес па? Аяқ болса ки. Ал, кеттік. Мына доп қой ма? Доп қой ма? Бәрекелді, қол соғып қояйық. Бірден тапты. Енді допты табар ау. Допты табамыз ғой. Допты енді аяқпен де, қолмен де былай да сезінетін шығарсыңдар деп жатқанымыз ғой. Көп рахмет. Болды ма бізде? Тағы бар ма? Жақсы, доп. Тамаша. Кім добы десе? Керемет жігіттер. Мінекей. Ойын қалай өтті? Ойнатып көре кетті негізі. Шыңызды сәл қорқытып. Бірден айтып қойды. Аяғына дейін. Иә, аяғына дейін. Жалпы көңіл күй қалай? Қандай эмоция қалай болды? Ұнады ма ойынымыз? Жақсы. Жаңа бүгін таң атпай не ұстамадық дейсің? Аяқ ұстадық дәре. Дәре тауып қайтып. Көп рахмет. Мінекей қымбатты көрермендер, бүгін бізде бағдарламада қонақ болған Нұрсұлтан Шыңғыс, жалпы Хабар арнасының мінекей футбол командасының мүшелері. Жалпы тағы да айта кетейік. Футбол командасы деген оңай дүние емес, оны жасақтау, қолдау. Біріншіде бұл командалық жұмыс, және екіншіден осындай футболды үнемі түсініп, оған әрдайым қолғабыс білдіретін біздің Хабар басшылығына, және Хабар басшылығының тапсырмасын арасында жақсы орындап тұратын Хабардың кәсіподақ мүшелеріне алғысымызды айтамыз. Келесі жолы енді Раушан Египетке барып жанкүйер болады. Барасың ба Египетке? Бұл Раушандар барады Египетке. Рахмет жігіттер, күндеріңіз сәттілікке толы болсын. Тек қана жеңістің тұғырынан көрі. Рахмет. Шыңғыс, көп рахмет. Аға, қай жақтан шығамыз? Кезілген жерден шыға өзіңдер болды. Ал осындай жігіттердің құрметіне бір әсем ән тыңдап алсақ. Жарайды, мен қарсы емеспін. Гүлнұр Оразымбетова және Ұшқын Жамалбектің орындауында Алға әні. Алға. Асыл жілік әсем жайлауын Әнің қалқып күйін шалқып даланы тербеген Нуынғандай суың балдай жанымды емдеген Қызың жайсаң ұлың қалып
қайсар намысын бермеген, мақтанамын сендей елмене. Жалғастырамыз. Таңғы хабар ұсынған әсем әнімен оянып, жаңа күнге жоспар құрған көрермен қалдарыңыз қалай? Жақсыздар ма? Бізге хабарласыңыздар. Егер теледидар пульті енді қолыңызға тиіп, біздің арнаға енді қосылған болсаңыз, бүгінгі күн сауалына жауап бере отырыңыз. Аха, біз бүгін сіз қоғамға қандай пайдалы әрекет жасап жүрсіз деген арнайы сұрақ қойып отырмыз. Егер пікір білдіремін десеңіз, тікелей эфирдің нөмірі 75-74-90, елорданың коды 71-72. Хабарласыңыздар. Сонымен қатар хабар арнасының киносүйер көрермендер үшін қызықты сауалнама жүргізіп жатырмыз. Бүгінгі сауал сізге хабар арнасынан көрсетілген қай сериал ұнайды? Байқасаңыздар, экранымыздың төменгі жағында сауал жолданады. Біз сіздерге хабар арнасынан көрсетілген бірнеше сериалдың атын ұсынып отырмыз. Олар «Қарлығаш ұя салғанда», «Келінжан», «Жалғыз жауқазын», «Ана жүрегі» сериалдары. Онлайн сауалнамаға дауыс беру үшін теледидардың төменгі бөлігінде көрсетілген QR-кодқа телефоныңыздың фотоаппаратын қосып бағыттайсыз. Сол сәтте телефоныңыздың экранында сілтеме пайда болады. Сол сілтеме бойынша өзіңіздің таңдаған сериалыңызға дауыс бере аласыз. Ендеше қымбатты көрермен, дауыс беріп белсенді болыңыздар. Қорытындысын міндетті түрде бағдарламаның соңында жариялаймыз. Әлеуметтік желілерде де өз ойларыңызбен бөлісе отырыңыздар. Біз күтудеміз. Тамаша. Ал, біз бағдарламамызға жалғастырайық. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, қабылдайық. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Сәлеметсіз бе?
Ассаламу алейкум, Алла шүрті, қайырлы таң, таң нұрлы күні, шуақ дейіл, қуатты қазақ елі, таңғы жайып, таңғы қавар, жербай елдарға, мойынқымнан ұлы даланың бек мұраты, бетті даланың ерке құланы армысыздар. Ассаламу алейкум, аға, қалайсыз? Сізді сағым қалдық. Көп болды қабарласпай кеткеніңізге. Қабыл болсын. Рахмет. Сіздердің қойған, сіз қоғамға қандай әрекет жасап жүрсіз деген сауалдарыңызға менің жауабым. Аха. Мен қазір зейнеткермін енді, 5 жыл болды. Мен қоғамдық жұмыстармен көп айналысам. Соның ішінде аудандық ардагер кеңесінің, аудандық қоғамдық кеңестің, аудандық билер кеңесінің белді мүшесімін. Арада болып жатқан, мына билік пен қоғам арасындағы болып жатқан мәселелерге байланысты қоғамдық кеңесте үлкен-үлкен келелі мәселелер қараймыз, талқылаймыз, түсіндіреміз, айтамыз. Ал енді мына билер кеңесінде дау жанжал, ұрыс керіс, сонан кейін мынау жастардың ажырасып кетуі жөнінде татуласу бөлмесін ашқанбыз. Сонда сотқа дейінгі мәселені осы билер кеңесі шешіп жатады бізде. Жақсы бастама. Бүгінде сол мәселелерді шешуге қазір барамыз. Алдымызда материалдар бар. Сіздерге жаңалық болып айтылсын. Күні кеше ғана облыстық ардагер кеңесінің, облыстық билер кеңесінің ұйымдастыруымен барлық аудандардан билер кеңесінің, жаңа қоғамдық кеңестің, ардагер кеңесінің төрағаларының бас қосқан жиналысы осы мойқымның төрінде болды. Екі күнге созылған. Онда семинар болды, пікір алысу болды жаңағы билер кеңесінде. Сенің өзің ардагер кеңесінде де көптеген мәселелер қаралды. Арт жағында облыстық батагөйлердің конкурсы жарыс өтті. Соның куәсі болдық. Соның белді ортасында болдым мен өзім. Керемет. Мен қоғамын араласу деген осы ғой енді. Сонда қоғамда не болып жатыр, ауданда не болып жатыр, сол жаңалықтардың бәріне мен бәріне қатысамын, пікір таластырамыз, айтамыз, газетке береміз кішкене, осындай сіздер арқылы хабарлаймыз мен енді. Рахмет, аға. Қоғамға әрекетіміз осындай. Керемет. Рахмет, пайдалы әрі сауапты істермен айналысып жүр екенсіз. Кейбір адамдарға үлгі болатындай дүние. Жүз жасаңыз. Көп рахмет сізге. Ал бағдарламаға жалғастырайық. Раушан, жоғарыда біз бүгін белгілі актер Ғани Құлжановтың туған күнін екенін айтып өттік қой, иә? Біздің редакторлар ағамызды туған күнімен арнайы құттықтап барған екен. Ендеше бірге көрейік. Қайырлы таң, көрермен. Бүгін 20-шы қыркүйек театр және кино актері Ғани Құлжанов дүниеге келген күн. Осыған орай таңғы хабар ұжымының атынан туған күн иесіне тосын сый жасап жұмыс орнына келдік. Ағай, туған күніңіз құтты болсын. Рахмет. Деніңіз сау болсын. Рахмет. Құтты болсын. Қайда жүрсіңдер? Сізді құттықтауға келдік. Көңіл күйіңіз қалай, ағай? Біздің тосын сыйымыз ұнады ма сізге? Шынымды айтсам, күтпеген жағдай. Неге десеңіз, енді бұл бүгін мерейтой емес. Қалай айтсам екен, жай кәдімгі дата. 54 ақ жас. Ал бірақ сіздер алдымыздан шыққандарыңыздың өзі мен үшін бір үлкен құрмет. Бүгінгі күнге деген жоспарыңыз қандай, жалпы туған күнді тойлайсыз ба? Енді бүгінгі күннің жоспары күнделікті жұмыс, дайындық, репетиция. Ал туған күнді тойлау, ошында айтсам, мен туған күнді мен жаңа жыл жақсы көрем мейрамдардың ішіндегі. Бірақ жас өсе келе туған күн тойлау қызық емес сияқты болып барады. Шынды айтсам. Балалық шақты бір еске алайықшы, ағай. Ең есіңізде қалған туған күнді айтып өтесіз ба? Есімде қалған туған күн кішкентай кезімде мен класстастарымды, біздің кезімізде класстастар дейді, қазіргі кезде сыныптастар дейді ғой, үйге шақырған есімде дәптер, кітап, өшіргіш, қаламсап, сондай дүниелерді сыйлайтын. О, бағда гүл жаным, көкем, алтыным, алтыным, алтыным. Алла бақ. Рахмет жаным. Рахмет, рахмет. Рахмет. Ауырма. Аумин жаным. Come on.
Е, сендер мен ұялып тастандыр мен туған күнім. Кепіндеш мен туған күнім. Бұл біздің жастар театрының қалайсам екен дәстүрі осындай әр туған күн иесін осылай жұмыста қарсы алып. Там за дверью твой отец. Нет, Камила, сделай что-нибудь, он не должен меня видеть. Ну, ты с ума сошел? Ничто не впускать его? Делай что угодно, придумай что-нибудь, Камила. Алло, да, Кайрат, я знаю, он уже здесь, звонит в дверь. Боже мой, что же делать? Да, была дверь тогда. Көпшіліксізді жоқа есім мен таныт. Сол рөлді сағынасыз ба, сол шақты сағынасыз ба, қалай еске аласыз? Адамның әр өмірінің кезеңі сағыныштан тұрады деп санай, неге десеңіз. Мен жоқаға өте ризамын, халыққа танытты, халықтың, талай халықпен кездесуге жол ашты. Бұйыртса алам жасса, әлі мен жаспын, әлі талай небір жоқа сияқты образдар әлі алда күтіп тұр. Отбасыңызға жиі көңіл бөлесіз бе? Әрине, немерем дүниеге келгенде, келгеннен кейін мүлдем қасынан шыққым келмейді. Балашағаға уақыт бөлуге уақыт болған жоқ. Жұмыс, съемка, театр деп жүрген кезде уақыттың қалай өтіп кеткенін байқамай қалыппыз. Ал немерем дүниеге келген кезде бұл мүлдем басқаша өмір. Мен Айжан келінеме көп рахмет айтам. Осындай маған Айша есімді немере сыйлаған. Ол менің өмірімнің жалғасы. Ол менің махаббатым. Сұхбатыңызға рахмет, Ғани ағай. Тағы да туған күніңіз құтты болсын. Сіздерге рахмет. Шын айтам, мен бұны күткен жоқпын. Мен үшін бұл үлкен бір тосын сый. Ұжымыма рахмет, осы хабар телеарнасына рахмет. Бүгінгі мен туған күнімде еліп келгендеріңізге. Алланың нұры жаусын сіздерге. Иә, бізде тағы да Ғани ағамызды туған күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Деніңізге саулық тілейміз. Иә, осылайша мінекей ұжымда туған күніңді тойлап жатса, бір тосыннан сый жасап шығу өте керемет дүние ғой. Сондықтан алда менің туған күнім келе жатыр. Раушан жасылап. Ойланасыңдар ғой дейсің ғой. Жарайды. Ары қарай жалғастырайық. Қазақстан бақытты елдер рейтингісінде 60-шы орынға тұрақтады. О, мынау жақсы жаңалық екен. Жалпы көш басында қай ел тұрғаны қызық болып тұрғаны ай маған. Біліп алып сол елге көшіп кеткен келіп тұр ғой сен. Жоқ, өз еліңе жететін елі жоқ қой. Жай біліп жүрейік деген ғой енді. Енді әзіл ғой. World Happiness Report мәліметі бойынша ең бақытты елдер қатарын Финляндия, Дания, Норвегия бастап тұр. Рейтингте 156 мемлекет қарастырылған. Таңдау қандай да бір критерийлерге сүйеніп жасалған болып тұр ма? Иә, әрине. Мұнда елдердің өмір сүру ұзақтығы, қауіпсіздік, азаматтық еркіндік, тұрақтылық көрсеткіштері ескерілген. Тамаша. Бақытты алыстан іздебе, бақыт мұрын астында деген екен Тұманбай ағамыз. Бақытты боламын деген адам қай жерде өмір сүрсе де ол бақытты бола алады. Психология тілімен айтсақ, жүрек тыныштық тапқан жерде адам бақытты. Дәл таптың. Ал біздің студиямызға келген қонағымыз өзін қай кезде бақыт сезінеді екен. Өзіне сұрайықшы. Ендеше таныс болыңыздар. Әнші, актер Ербол Нариманұлы. Бүгін біздің студиямызда қонақта хабар арнасындағы топ жарған музыкалық жобасының қатысушысы. Қарсы алайық. Ербол Нариманұлы. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Қайырлы таң. Бүгін қалай? Отыда сұхбаттасамыз ба осы жерде ме? Қалай қарайсың? Сен таңдай енді сұхбат алаңын. Қонақ. Отыр.
Мереке. Тез келген. Тез келген, көнедік. Батырға оң сол бәрі деп жатыр ғой. Ал, Ербол, қош келдің. Өзіңді көріп отырғанымызға бізде қуаныштымыз. Мінекей таңға хабар көрермендері де. Енді алғаш сұрақты бастайық. Енді бойыңда тек әншілік өнер ғана емес, ән айту өнер емес. Онымен қатар сен сазгерсің, е? Композитор деп айтуға болатын шығар. Онымен қатар сен актерсің. Енді бірнеше музыкалық аспапта да ойнай алады екенсің. Енді жігітке жете өнер де аз дейді, бірақ дегенмен де қайсы өзіңе жақын? Маған ең жақын әрине ол әншілік пен сазгерлік. Ең жақыны сол. Екеуін таңдады десе қайсын таңдар едің? Әншілік әрине. Жаңа бірнеше аспапта ойнайды деп айтып жатырмыз. Қандай аспаптарда? Енді күй сандық дейді ғой. Фортепиано, гитарада, сосын укулеле деген инструмент бар. Қалай? Укулеле деген гавайлық инструмент. Гитара сияқты, бірақ кішкентай. Кішкентай, иә? Сол. Домбыра. Сосын тағы да бірақ домбыраны ойнаймын. Бірақ енді домбыраға не жетпейді. Дәрежем жетпейді. Әлі жетілдіру керек дейсіз ғой. Оны біздің үй әулет, дәстүрлі әншілердің әулеті, Құжмановтар әулеті деген бар, сол кісілердің көзінше ойнаймаймыз енді. Тамаша. Енді хабар арнасындағы ең ірі жоба деп жатырмыз, Тоғжарған бағдарламасы, е? Қатысып жатсың, жалпы қарсыластарың қалай? Мықты ма? Қарсыластар мықты. Барлығы енді қазақ талантқа көп емес. Талантқа бай мемлекеттердің бірі ғой. Сондықтан да оңай болып жатқан жоқ. Жалпы қарсыластар қалай екен енді? Ең негізгі қай жағы мықты деп ойлайсың? Енді барлығы бұл жерде Тоғжарған жобасының ерекшелігі ол жюрилер біздің көп нәрсені шешпейді. Ол кісілер тек келесі тұрға өткізеді. Сол жерде сен қай орындық бос, осы сияқты төрт орындық тұрады. Соның қайсында кім батылға шыққан жоқ, соны таңдайсың. Ал кім түсетіні белгісіз. Маңға дейін адамдар таңдап қойса, егер онымен ол күн таңдай алмаймын. Сол үшін еш нәрсе айта алмаймын қазір. Ережелерінде сәл өзгеріс бар, иә? Сонымен қатар Тоғжарғанның осы маусымында еркіндік берілген екен, яғни көптеген аспаптарды қосып орындауға болады, иә? Бұл жағынан енді барлық талантыңызды ортаға салатын шығарсыз. Одан кейін актерлік қабілетіңді көрсетуге болады, айтпақ. Актерлік қабілет болғанда мен актерлік қабілетке кейіннен келдім. Қысқа метражды фильмдер болды. Одан кейін ең басты дәреже ол осы Нотр-Дам де Пари спектакль. Сонда Фролоның рөлін сомдадым. Ал мына Тоғжарғанда актерлік қырдан көрі харизманы көрсететін жер сияқты, өйткені барлығы жанып тұрған таланттар. Сол үшін мен өзім Райелмен ән орындаймын. Сосын өзімнің бір авторлық әнімді орындаймын. Ол сол әнімді сіздерге қазір қодақ қонақ кәде деп сіздерге бізге айтып бересіз, иә? Тамаша. Ал енді әділ қазы алқаларына келсек, кім қатал, сіздің ойыңызша кім жұмсақ? Менің ойымша ол кісілер ең бастысы әділ деп ойлаймын. Қаталдық ол мінезде болса, ол кез келген өнерді көрген кезде ол адамды жұмсартады деп ойлаймын, кез келген талант. Сондықтан ол кісілердің қадалдықтарынан қорықпаймыз. Дегенмен қайсысы жаныңызға жақын? Енді Роза апамыз. Роза апамыз бір жағынан жерлесім, бір жағынан әпкем. Ол кісі өнер майталманы бірден бір. Сондықтан ол кісіні айналып өту көп болмас. Ербол, сонымен қатар Қазақ концерт ұжымында қызмет атқарады. Инстаграмдағы сол әлеуметтік желілердегі парақшаңыздан байқап қалдық. Жаңа маусымның ашылуымен құттықтап жатырған постыңызды көрдік. Құттықтаймыз енді сол жердегі қызметіңіз туралы да. Ол жердегі қызметім, мен солистпін ол жерде, эстрадалық бөлімде. Сол арасында сол спектакльге шығып тұрамыз. Енді сезон ашылды биылғы маусым. 59-шы маусым. 59-шы маусымды аштық. Енді өзіміздің жеке концерттерімізді беруіміз керек. Соған дайындықтар басталып кетті қазіргі таңда. Осы қараша айының 20-сы күні жеке концертімді жоспарлап отырым. Соған дайындық қазір. Енді жаңа жоғарыда айтып қалдық қой, енді өзіңнің жаңағы композиторлық қабілетіңде бар екенін, енді жалпы өзіңнің орындауыңда, шығармашылығыңда, жалпы өзіңнің әндерің көп па айтатын?
авторлық әндерің? Авторлық әндерім қатарында, я мен тек өзімнің әндерімді ғана. Басқа ешкімнің әнін орындамайды? Жоқ, бізде группа бар, Voice KZ деген топта солистпін. Ол жерде айта бере аламын, ал жеке өзімнің шығармашылығымда тек өз әндерімді. Жалпы стилің қандай сонда? Ән айту стилі? Соул бағыты дейді. Соул, блюз, регги, фанк. Түрлі-түрлі сондай жанрларда ән орындап жүрмін. Қоржыныңызда қанша ән бар? Қоржынымда қазір 10 шақты ән бар. Дайын болған, жарыққа шыққан. Жарыққа шығайын деп тұрған. Жеке орындауда? Жеке орындауда, иә. Жақында осы 3 әнімді паш етпекшімін. Халыққа, ал бар әндерім 7 ән. Кейбір киноларда орындалып жүр. Енді аса танымал бағыттар емес, Қазақстанға өкініш көрі. Бірақ соны таныту мақсатында жұмыстар жүрін жағаймыз. Дәл қазір енді біздің арнамызда сіздің жаңа әніңіздің тұсау кесері болады ғой? Жоқ. Орындалып жүрген ән ба? Орындалып жүрген ән. Жарайды, қандай ән орындайсыз? Қазақша блюз деген ән. О, Қазақша блюз? Иә. Енді блюзге біз білейміз енді бұйыртса. Ортаға шақырайық сізді. Иә. Сахна өзіңіздікі. Ортаға келсеңіз, әніңізді шығарып берсеңіз. Таңғы хабардың көрермендері үшін. Жоқ уақыт жоқ ойланырға, армандар көп қойғанылға. Жоқ уақыт жоқ жүрме босқа, ертеңді қой бүгін баста. Мен бастадым әдемір қаққа, көрші қалқым ұнытыңда. Ұнатсегер көңілің сұрап, қосылып саланды жұлап. Сұрасаң бұл қандай әуен, бұл қазақша блюз. Жоқ уақыт жоқ бізді күтер, бір мезетте өмірде. Жоқ уақыт жоқ аяңдама, арман құтыла аялдама. Мен бастадым әдемір қаққа, көрші қалқа ұнытыңда. Ұнатсыз егер көңілің сұрап, қосылып саланды шулап. Мен өмірге қайталаймас, айқай ахуа. Қазақша блюз, бұл қазақша, қазақша блюз. Жоқ уақыт жоқ ойланарға, армандар көп қойған алға. Жоқ уақыт жоқ жүрме босқа, ертеңді қой бүгін баста. Бұл қазақша блюз. Ой, бәрекелді. Ербол, саған көп рахмет, шығармашылық табысын дейміз. Қазақша блюз әдемі билеттің. Көп рахмет саған, күнің сәттілікке толы болсын дейміз. Тамаша, біз бағдарламаны жалғастырайық.
кішігірін бір хабарландыру болсын. Бүгінен бастап қазақстандық салық төлеушілер мүлік жер және көлік құралдары бойынша алдағы салық төлемде туралы СМС хабарлама алады. Бұл ескертулерді алу үшін азаматтар электрондық үкіметтің e-gov.kz порталы немесе mgov мобильді қосымшасы арқылы мобильді базасында нөмірін тіркеу қажет. e-gov.kz электронды үкімет порталының қызметтер бөліміндегі мобильді азаматтар деректер базасында тіркеуде бар жоғыңызды тексере аласыз. Әзірге пилоттық жүйеде іске асқан бұл жоба туралы біле жүргендеріңіз абзал, және салықтарыңызды уақытында төлеп отыруға шақырамыз. Я таңғы хабар қайта өздеріңізбен қауышты. Алдағы бір сағат бойы сіздермен біргеміз. Сонымен бүгін 20 қыркүйек, күн жұма. Тілеген тілектеріңіз қабыл болсын дейміз. Бүгін халықаралық қоғамға пайдалы адамдар күні. Жұмада жақсылық жасап, сауап жинайық, құрметті ағайын. Осы ретте біздің сіздерге ұсынар күн сауалымызда дайын. Сіз қоғамға қандай пайдалы әрекет жасап жүрсіз деген сұрақ қойып отырмыз. Егер пікір білдірем десеңіздер, тікелей эфир нөмірі 75-74-90, елорда коды 71-72, хабарласыңыздар. Сонымен қатар хабар арнасын киносүйер көрермендер үшін бір қызықты сауалнама жүргізіп жатырмыз. Бүгінгі сауал сізге хабар арнасынан көрсетілген қай сериал ұнайды? Байқасаңыздар, экранымыздың төменгі жағында сіздерге хабар арнасынан көрсетілген бірнеше сериалды суретпен арнайы ұсынып отырмыз. Олар «Ана жүрегі», «Қарлығаш ұя салғанда», «Жалғыз жауқазын», «Керінжан» сериалдары. Онлайн сауалнамаға дауыс беру үшін теледидардың төменгі бөлігінде көрсетілген QR кодқа телефоныңыздың фотоаппаратын қосып бағыттайсыз. Сол сәтте телефоныңыздың экранында сілтеме пайда болады. Сол сілтеме бойынша өзіңіздің таңдаған сериалға дауыс бере аласыз. Тағы бір әдіс, opinion.sky.kz арнайы сілтемесі арқылы дауыс беруге де болады. Ендеше белсенді болыңыздар, қорытындысы міндетті түрде бағдарлама соңында жариялаймыз. Дәл солай. Ал, арғай жалғастырайық. Ел президенті Қасым Жомарт Кемелұлының твиттерде пайда болған тағы бір жазбасы қызу талқыға салынып жатыр. Кешелі бері, Раушан. Бұған дейін айтқанымыздай, тарихи отанына қоныс аударған азаматтарға қатысты оралман сөзін қолданбаған ләзім. Оны қандас сөзімен алмастырсақ, жеті атасын білетін халыққа қандас деген ұғым жарасады, деді мемлекет басшысы. Әлеуметтік желі белсенділері бұл пікірді қолдап жатыр. Енді менің жеке ойым, қандас деген сөз өзара бір жақындықты білдіретіндей, Раушан. Ендеше неге шеттен келген бауырларымыз оралман деп кеудесінен итергендей болғанша қандасым деп бір жақын тартпасқа? Иә, бұл пікір әлі де қоғамда біраз талқыға түсетіні анық, артын бағайық ендеше. Жақын тарту деп қалып жатырмыз ғой, Раушан. Біздің редакторымыз Нұрболат Үсен көшедегі жандарға қол ұшын созып, көмектесуге тырысқан екен. Ал қала тұрғындары бейтаныс жанның бұл әрекетіне қалай қарады? Бірге көрейікші. Қайырлы таң, қымбатты көрермен. Бүгін біз елорда тұрғындары мен қонақтарына қызықты эксперимент жасамақпыз. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Сәлеметсіздер ма? Сіздердің бір нәрсе сұрап жіберсе болады ма? Мен Атыраудан келіппін, бүгін түсіп пойыздан. Баратын жер болмай тұр. Сіздердің үйлеріңізге бір үй іздеп жүрсіздер ма сіздер? Сіздер қай жақтан келдіңіздер? Атыраудан келдіңіздер. Қайда барасыздар? Негізі мен командировкамен келем, күтіп алатын адамдардың барлығы өшіп жатыр да, баратын жер болмай тұр. Екі мың теңгенікі ма? Сол ақша жағы да дұрыс болмай тұр да, сол күтіп алатын адамдар өзіміз апарамыз деген ғой. Қаражат жағынан да қиналды. Сіздермен бірге бәйтерек, ана біздің баратын жақ 8000 теңге қымбат ол. Қымбат, е? Ана 2000 теңге. Барасың ба? 2000 теңге болмай тұр ғой сол. Ақша болмай тұр. Телефон, хотя бы номерін алып шеш. Номерін бересіз ба? Иә, есі шу керек болса, несі бар сол. Сен просто сіздер барған жаққа қарай еріп барсам деп едім, сосын аналар телефондарын көтеретін шығар бір уақытта. Мен негізі осы Астананың тұрғынымын, ана камераға қол бұлға жіберіңіздер. Ассалаумағалейкум. Сіздер күтіп алып қойып едіңіз. Атыңыз кім? Асан. Асан, иә? Асан Алмас. Мен айбын жіберіп едім. Иә. Телефон ол жарыс деген ғой. Иә, күтіп ал деген ғой. Біз ана Сармат деген жерде квартира жалдағанбыз, соған шығып қалдық. Сарматқа дедім ғой, маған басқа жаққа демеді. Ақматтан мен сіздерді күтіп алып қойып тұрмын. Сол жаққа барайық, оны апарып тастайық бізді. Айбын жіберді ғой мені. Айбын танисыз ба? Кім айбын? Айбын деген жігіт жіберді ғой. Таэквондо жарыс ба? Иә, жарысқа деді.
Кадр мой машина, кирим я вот сюда. Ага, сэ. Сиди было социальный эксперимент, мне тут приходит сиди рефтер с бутылем, да просто она камера холм в офисе. А. Сиди кому тебе сюда гильбит? Я, поезд говорит, что тебя? Мина, а один же вырвет он, сиди кому тебе сюда. Айден, ты где? А ты Харлыға шапай деді ғой сізге көк спортивкасы болады түсінде керек иә айтып тайсыз ба көмектесіп пойызға мінетін бе едіңіз қазір пойызға мінгізіп жібер деген қолында заттары ауыр болады деп тайсыз ба айдын қай айдын болып тұр білмеймін танымайсыз ба ал қай жерде істейді айдын аға не деп істейді астана гарден скул деген мектепте ты наверное меня с кем то спутал боламын да танымайсыз ба айдынды Апай, сізге бұл социальный эксперимент болатын бұл сіздің реакцияңызды білейік деп ана жаққа камераға қол бұлға жібереміз айбын жіберген мен айбын иә айбын деген сіз танымайсыз ба айбын маған айтқан сіздерді күтіп алып баратын жерлерін апарып тастады деп машинамен келіп тұр едім арнайы сіздерге шығарып салды жоқ мен өзім таңертең келдім мен а мен өзім бағана немен машинаға жұмыстан сұранып келген болса шығарып салады десе заттар ауыр болуы мүмкін айым дегенде мен танымаймын ол кім ол сәлеметсіз ба ассалаумағалейкум мен айбын жібермеді сіздерге көмектессін деп кім айбын айбын жоқ сіздер пойызға бара жатырсыздар ғой иә заттары ауыр деп айтқан ғой Жасалған эксперимент барысында халықтың 80% бейтаныс жанның көмегін қабылдады. Десе де сақтықпен қарап бас тартқандар да жоқ емес. Құрметті көрермен, ал сіз қайтер едіңіз? Тамаша, біздерге жалғастырайық, қымбатты көрермен. Павлодарда бесік жырын айтудан фестиваль өтті кеше, елімізде тұңғыш рет ұйымдастырылып отырған шараның жүзеге асырылуына облыстық Қазақстан халқы ассамблеясы мен аналар кеңесі ұйытқы болған екен. Ең қызығы шара барысында тек қазақтың ғана емес, еврей, грек, славян және басқа да ұлттардың бесік жырлары орындалыпты. Ел боламын десең, бесігіңді түзе деп бекер айтылмаған, сондықтан мұндай шаралардың берері көп деп ойлаймын. Ана атануда бір бақыт, ал біздің студиямызға келген қонағымыз талай жанды сол бақытқа бөлеп жүрген, аналардың ақ батасын алып жүрген адам. Ендеше репродуктолог, эмбриолог, биология ғылымдарының докторы. Ұлттық медицина ассоциациясының алтын дәрігер атағының иегері. Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау ісінің үздігі. Құрмет орденінің иегері. Ең басты талай отбасының қуанышына себепкер болып жүрген абзал жан. Салтанат Байқошқарова бүгін біздің қадірлі студиямыздың қонағы. Салтанаттан қарсы алайық ендеше. Қайырлы таң, Салтанаттан қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Рахмет. Келіңіз, диванға жайғассаңыз. Тамаша. Тамаша бәрі. Жалпы енді дәрігердің таңы неден басталады? Әңгімемізді содан бастайықшы. Енді әртүрлі, мысалы бізде бірнеше қазір емхана бар, клиника бар, осы Қазақстанда 8-9, соның бәрінен ақпарат түседі. Қандай, қай жерде қандай операция жасайын деп жатыр, не істеп жатыр, пациенттер туралы мәліметтер түседі. Сол күнделікті таңертең көзіңді ашқан кезде сол ақпаратты көресің. Таңертең нешеде тұрасыз? Таңертең енді 7-те тұруға тырысамыз, өйткені ерте оянып қаламыз кейде түніміз. Негізі жас ұлғайған сайын ұйқы азая бастайды екен. Жасыңыздың ұлғайғаны еш байқалмайды, еш өзгермейсіз. Мұның сыры неге деп сұрағым келіп отыр сол. Ерте тұрғаныңыз сағат 7-те тұрғаныңыз. Иә. Ас мәзіріңізде бір мүмкін ерекшелік. Негізі ерте тұрған әйелдің бірісі артық дейді ғой. Ерте тұрған еркектің ырысы артық дейді. Сондықтан ерте тұрған жақсы ғой. Әрине. Көп рахмет сізге. Салтанат ханым, енді алғашқы сұхбатымызды, сұрағымызды бастағымыз келіп отыр енді. Жалпы сіздің келетініңізді біліп, қыз келіншектер, әйел қауым өкілдері ерекше қуанып жатыр, әсіресе таң хабардың көрінгенде. Рахмет барлықтарыңызға. Енді орта жастағы әйелдердің жиі мазалайтын
жалпы сұрақтарына келетін болсақ, мына эко мәселесі жайында әңгіме өрбітіміз келіп отыр. Тағы басқа осы орта жастағы әйелдерді тағы мазалайтын қандай сұрақтар бар? Жалпы эко саласында қандай жаңалықтар бар қазіргі таңда? Енді жаңалық көп эко саласында. Экстракорпоральды рухтандыру жасалып жатқанына 40 жылдан асты ғой дүниеде. Енді бізде Қазақстанда 25 жыл мына алғашқы болып бастадық. Барлықтарын мазалайтын сұрақ енді келген кезде бірденен жүкті болам ба, денсаулыққа әсері қандай болады, ертең күні балалардың денсаулығына оның әсері бар ма деген сияқты сұрақтар беріледі. Оның бәрін айтқым келетіні, бұл экстракорпоральды рухтандыру деген, ол табиғи рухтандырудан айырмашылығы жоқ. Ол дәлелденген, ғылыми дәлелденген, сондықтан бұл жерде ондай қорқыныш болмау керек, бірақ бір нәрсе, тым кеш келген әйелдер, мысалы 40-тан кейінгі, олардың көбісі амал жоқ, өзінде ұрық қалмайды көбінесе, немесе ұрық сапасы өте төмендейді, сондықтан бірді екілілер ғана өз ұрықтарымен жаңағы жүкті болып жатады. Енді 42 жасқа шейін әйтеуір мүмкіндік бар. Ал одан кейін, мысалы 42 жастан кейін көбінесе донорлық ұрыққа, донор басқа бөтен әйелдің ұрығына жүгінуге тура келеді. Сондықтан көптеген кісілер, мысалы қазір теледидарда соңғы кезде байқаймын, 50-де, 50-ден асқан әйелдерді көрсетіп жатыр. Мына ана болды, 51-ден кеш жаста, 50 жаста, 48 жаста деп. Меніңше оның бәрін көрген сайын халық дұрыс түсінбейді. Ойлайды, әзірге осы жұмысымыз істеп, оқуымызды оқып, мансабымызды қуып жүре берейік. Кейін 50-ге келгенде әйтеуір балалы болып алады екенбіз ғой, осы кісіге барсақ жаңағы экстракорпоральды рухтандыруға деп. Сондықтан бұл дұрыс емес, қате пікір. Оны барлық нәрсе өзі табиғаттың өзінің заңы бар. Негізі жас кезде үйленіп, жас кезде балалы болу керек. Баланың денсаулығы да жақсы болады, әйелдің де өміріне қатер аз болады. Сондықтан 30 жасқа дейін негізі табиғаттың заңы бойынша бір-екі балалы болу керек. Ал енді 50 жаста бөтен біреудің ұрығын алып, оны жүкті болған әрине кейбір жағдайда 50 жастағы әйел мәжбүр болады. Енді бұрын өмірінде бала көтермеген, мысалы, енді бір әртүрлі жағдайлар болды өмірде. Оларға мақұл енді, бірде екілі болсын. Ал енді жалпы елдің бәрі бірдей 40-тан кейін барсақ әлі де үлгереді екенбіз ғой деп ойламау керек. Өйткен дүниежүзілік статистика бойынша 42 жасқа дейін ғана әйел мүмкіндігі 40-қа дейін енді әлі барлау. Оның өзінде бар болғаны мысалы 40 жаста әйелдің мүмкіндігі бір айда бала көтеру 5-6% табиғи мүмкіндік. Енді экода мүмкін 10-15%. Сондықтан дәрігерге өкпілемеу керек. Егер болмай қалса, бір рет, екі рет, үш рет, төрт рет, өйткен табиғаттың өзінің заңы өзіңіз қорғап тұрсыз ғой. Сондықтан барлық нәрсені уақытысында жасау керек, кейінге қалдырмау керек. Дұрыс айтасыз, мен мына сұрағым келіп отырғаны осы ретте, мына танымал актриса Анастасия Заворотнюк қазір қызу талқыға түсіп жатыр ғой енді. Осы 50-ге таяп қалған шағында экоға жүгініп, соның салдарынан қатерлі ісікке шалдықты деген қаншалықты рас? Кезінде Жанна Фрискеде осындай талқыға түскен болатын. Оны ешкім білмейді. Бұл жерде көбінесе қауесет, өсек. Өйткені кеше ғана мен интервьюін көрдім, Жанна Фрискенің әкесі өз аузымен айтып отыр. Менің қызым эко жасаған жоқ дейді. Ол екіқабат болды, 39 жасында туды, туғаннан кейін жүктіліктің әсері деп ойлаймын дейді. Өйткені өзінің, әр адамның өзінің организмінде, мысалы, қазіргі статистика бойынша, мысалы, жиі кездесетін ауру болып келе жатыр ғой, қатерлі ісік. Өткен аптада Малышева деген енді Ресейдің каналынан айтты. Әрбір адамның организмінде, әрбір адамның қатерлі ісіктің жасушалары бар дейді. Рақтың жасушалары. Бірақ ол қай кезде сыр береді, қай кезде, қай органнан шығады, қай ағзадан шығады, оны бір Құдай біледі. Сондықтан бұл жерде Жанна Фрискенің әкесі айтты, менің қызым туды, туғаннан кейін, екі айдан кейін бас ауырып құлады, содан бастап аура бастады дейді. Сондықтан экоға қатысы жоқ дейді. Ал енді қазір мынау Анастасия туралы айтатын болсақ, ол жерде де сұрақтар болып жатыр. Өзі жүкті болып, баланы туған ешкім көрген жоқ дейді. Ол өзі көтерді ма? Жоқ, суррогатты ана көтерді ма? Онда оны, егер суррогатты ана көтерсе, оның қатысы жоқ экоға. Ал енді өзіне эко жасалып, мысалы, өзі көтерген болса, онда ол 46 жасында жасады дейік, мысалы, 47-те туды. Ондай 46 жастағы әйелге
гормондық стимуляция берілмейді. Өйткені ол кезде ұрықтың өзі бірді-екілі ғана. Сондықтан табиғи жолмен ғана алады. Сондықтан оның тікелей гормондық стимуляцияға, ЭКО-ға қатысы жоқ. Тамаша. Енді мынау орта жастағы әйелдердің жиі кездесетін жатыр ауруларына тоқталайықшы. Қазір енді жиі кездесетін салдары неден болады негізі? Салдары негізі қазір енді заман өзгерді ғой. Табиғи заман емес қазір, мысалы, біз уылы, мысалы, қаншама ауамен демаламыз. Қаншама қазір техника бар. Тамақтан. Иә, машина көшеде мысалы, оның одан шығып атқан газдар, одан шығып атқан химиялық жаңағы неше түрлі улы заттар. Сонымен біз үнемі демаламыз. Бір үлкен әсері мысалы қатерлі ісікке алып баратын осы экологиялық факторлар. Мысалы, дүниежүзілік деңгейде алсаң, содан кейін тамақ мысалы қоспа неше түрлі ішеміз. Таза тамақ жоқ қазір, таза ауа жоқ. Таза жағдай жоқ, айналамызда тіптен мынау үйдегі тұрған жиһаздың өзі сапасы төмен болса, мысалы, Қытайдан алынған болса, оның ішінен неше түрлі химиялық заттар шығады, оны біз байқамаймыз. Сондықтан осының бәрі түбінде жаңа қатерлі ісікке алып баратын осы факторлар. Ал енді әйелдерде 30 жастан кейін әрбір екіншісінде айтуға болады, ауытқулар бар. Олар неше түрлі ісіктер, бірақ алғашқыда олар жаңағы миома, эндометриоз деген жаңағы бір диагнозбен келеді. Көбінесе енді оның бәрі бірдей қатерлі ісікке айналмайды, бірақ та дегенмен 30 жастан кейінгі әрбір екінші әйелде осы проблема кездеседі. Сондықтан үнемі дәрігерге көрініп тұру керек. Жалпы қазір рак ауруы көбейіп келе жатыр. Дүние жүзінде осы мәселе номер бірінші болып жатыр, өйткені айтып отырған жаңа факторларға байланысты химиялық заманда өмір сүргендіктен бұл ешқандай өзінің шешімін 100% табатын мәселе емес. Сондықтан әр адам сақтанып жүру керек. Уақытылы жылына бір рет кем дегенде дәрігерге барып түгел бүкіл ағзасын тексеру керек. Әрине ол 100% одан құтыла алмайсың, ол қатерлі ісіктен мысалы. Қанша тексерілсең де кейде болып жатады, мысалы енді адам миын барып қайта-қайта немесе сүйектерінің бәрін тексере алмайды ғой, мысалы қатерлі ісік бар ма екен жоқ па екен деп, ол мүмкін емес. Бірақ 80-90%-ында денсаулығыңа ертеңгі күні зиян келмес үшін ерте диагностика жасасаң раққа, онда өмір сүру мүмкіндігің жоғарылайды. Иә, сондықтан әрбір адамға айтқым келетіні, өзіне өзі сақ болу керек. Өйткені бұл аурудың жаманы қатерлі ісіктің, ол білдіртпей құртады. Өйткені ол ешқандай жаңа белгілер жоқ алғашқы кезде, алғашқы стадияларында. Кейін әбден асқынған кезде барып қана белгісі береді, бірақ ол кеш болады. Сондықтан қазіргі кезде мен медицина саласында жүргеннен кейін маған әртүрлі сұрақтармен телефон соғады ғой, туысқандар, таныстар. Солардың көбісінің қазір телефон соғуы осы қатерлі ісікке байланысты. Мен тіптен әр жолы онкологтарға телефон соққан кезде ішімнен сондай бір қынжылып тұрамын. Неге осы адамдар жаңағы уақытысында бармады екен, ең болмаса жылына бір рет тексерілмеді екен. Қазір кезде чек-ап деген сөз бар ғой ағылшынша. Сауатты адамдар оны түсінеді. Ол деген сөз әрбір адамның мысалы жасына сәйкес скрининг дейді, жаңа тексерілу программасы бар. Сондықтан оған ол тегін мемлекеттік тұрғыдан ақша бөлінеді. Әрбір адам өзінің тұрғылықты емханасына барып жылына бір рет тегін тексерілуден өткізілу керек. Бүкіл ағзасын көріп жаңағы УЗИ жасап, жаңағы керек болса рентген жасап, қанын тапсырып, неше түрлі биохимиялық клиникалық анализдерді. Осындай нәрсеге сақ болған дұрыс деп ойлаймын. Енді мынау ауырып еміздегенше ауырмайтын жол іздеу керек деп жатсыз ғой. Енді жақсы бір кеңестер айтып ұсынып жатсыз, сізге көп рахмет. Сұрағым келіп отқаны, әлеуметтік желіде жиі отырасыз ба? Мен жоқ. Отырмыз. Әлеуметтік желіге мысалы Инстаграм деген бізде клиникада бар. Мен өзімде парақша жоқ. Өйткені қарап отырсаңыз, әлеуметтік желіде өміріңді өткізу меніңше дұрыс емес. Өйткені қарап отырсаң, кейде бірін көзің түсіп кетеді ғой, біреулер бірдеңке жазып жатады, сонда сауатсыздығын көрсетеді, өзінің жаңағы агрессиясын көрсетеді, өзінің бір ызасын, немесе бір өсек әңгімелер, мен ондайды қолдамаймын. Сондықтан оған өмірімді өткізгім келмейді. Өткенде бір әнші жазыпты,
күніне 15 сағат Инстаграмда отырам деп. Yeah. Әйел адам ғой енді. Оның 2-3 баласы бар. Сонда балаларына кім қарайды? Күйеуіне кім қарайды? Үйіне кім қарайды? Әнді қашан айтады? Түнде айтып күндіз 15 сағат бойы отырса. Салтанат ханым, енді бұл тақырыпта біз келесі бағдарламада өзіңіз шақырайық, сол кезде бір қызықты талқылап түсейік. Дәл қазір енді бір Салтанат ханыммен қызықты ойын ойнасақ қалай болады? Мен қарсы емес, Салтанат ханым құрсын. Ойын шарты қиын емес енді. Қалай ойын шарты? Қарапайым ребустарды шешеміз, иә? Аха. Яғни сіз жаңа қарапайым ребустарды шешу арқылы қазақтың мақалдарын табу керек екен. Қиынғы ол. Экранға, иә, суретке қазір біз сол жаңа суреттерді берсек, біздің редакторлар. Аха. Яғни, суреттерге қарап, мақал мәтелді табу керек қой, иә? А, мына жақта екен. Мінекей, сіз енді сөзге шеберсіз ғой, бұл мақал мәтелді бірден анықтап табады деген. Енді бұл жерде... Қандай мақал мәтел шығады сіздің ойыңызша? Менімше, ұлы әкесіне қарап өседі дейді. Аха. Қызы шешесіне қарап өседі дейді. Әкеге қарап қыз өседі. Тәрбиелік мәні бар мақал. Иә, дұрыс па? Өте дұрыс. Тамаша, тамаша. Әкеге қарап ұл өсер, шешеге қарап қыз өсер. Тамаша. Ал, келесі суретке мән берейік. О, енді бұл бірден табатын шығарсыз енді. Балалы үй базар. Балалы үй базар. Азық түрлігі ол да базар деп қойсақшы. Иә. Иә. Балалы үй базар. Аржан айтпай қояйын енді. Иә. Тамаша, дұрыс таптыңыз. Енді келесі суретке мән берсек, бұл сіздің ойыңызша қандай мақал мәтел шығуы мүмкін? Енді бұл жерде әкенің бұл жерден шешесі ғой. Шешенің көңілі балада. Баланың көңілі далада дейді ғой. Далада. Дұрыс дәл таптыңыз. Иә. Ананың көңілі балада, баланың көңілі далада. Тамаша. Келесін көрсек. Келесі сурет. Байқаңыз ба, әдейі ана мен балаға қатысты мақал мәтелді ұсынып отырмыз. Сіздің тақырыбыңызға сай. Бұл қандай мақал мәтел сіздің ойыңызша? Мен ойымша енді абысын көп болса ас көп деген, ағайын көп болса ат көп деген. Дәл таптыңыз, иә. Абысын тату болса ас көп, ағайын тату болса ат көп. Аха, тамаша, бәрін топ жатсыз енді. Келесі суретке қарасақ. О! Бұл жерде... Енді бұны да білетін шығарсыз енді. Бұл жерде енді қиындау енді, мына жерде кірпік шешені сап қойыпсыздар, қарғаны сап қойыпсыздар. Қарға, иә? Иә, қарға. Сонымен қандай мақал мәтел? Қарға, енді бұл жерде анық айту қиын. Енді... Кірпіге байланысты. А? Ананың. Ана мен балаға қатысты деп жатырмыз. Иә, ана мен балаға қатысты енді. Мағынасы сол ғой енді. Мағынасы сол енді, бұл жерде өздеріңіз айтып жүріңіздер енді. Қарғаға кірпіктің не қатысы бар дейміз. Қарға баласын... Аппағым дер. Дейді. Кірпі баласын енді... Жұмсағым дейді. Жұмсағым дейді, иә. Сондай ғой енді. Өйткен әр кімге іштен шыққан шұбар жылан дейді ғой мысалы. Кейбір жағдайлар болып жатады ғой, бір әкеден, бір анадан алада туады, құлада туады дейді мысалы. Бір баласы жақсы болып жатады, бір баласы жаман болып жатады. Сол кезде айтады ғой, іштен шыққан шұбар жылан, қайтейін енді, өз қолымды өзім кесе алмаймын деген, сондай мағына ғой енді бұл жерде. Тамаша. Көп рахмет. Салтанат ханым, сізге көп рахмет. Сізге де деніңізге саулық тілейміз. Жасап жатқан жұмыстарыңыз мінекей халық игілігі үшін біршама жанынан тек қана жақсылық естіп жатсыз ғой. Сондай көп болсын дейміз. Сізге көп рахмет. Алғысыңыз көп болсын. Қол болсын. Рахмет. Қазақтың санын көбейтуге атсалысып жүрген сіздей мамандар көп болсын. Ал енді дәл қазір біздің студиямызға біздің әріптесіміз Айбек Қабылша келіп жайғасқан екен. Айбек, ассалаумағалейкум, қайырлы таң. Алда. Аха, алда хабарласам. Не көреміз? Қандай жобалар бар? Әрине, хабарнасында қызықты жобалар әрқашан жетерлік, жетіп артылады. Бұл жолда солай, және мен ол жайында өзімнің шолуымды айтатын болам. Тамаша, ендеше сөз кезек өзіңде, Айбек. Рахмет. Армысыздар, құрметті көрермен, біздің арнаның көрерменге ұсынар қызықты жобалар жайында айтайын сіздерге. Жұма, сенбі, жексенбі күндері арнамыздан шығатын қызықты жобалар өте көп. Сондай-ақ осы аптада соңғы сериялары көрерменге жол тартатын телехикаяларымыз да бар. Мәселен, бүгін көрермен көзайымына айналған Балтакөлде бақытым және қарлығаш ұяс салғанда телехикаялары мәресіне жетеді. Сүйікті кейіпкерлеріміздің телехикаядағы тағдыры қалай болады?
жас мұғалім Дәурен ауылда қалып, Балтакөлдегі бақытын таба ма? Әлде магистратураға түсіп, қаласына қайта ма? Бұл сұрақтарға сағат 19:00-де жауап табасыздар. Ал әдеттегідей 21:40-та қарлығаш ұя салғанда сериалының соңғы бөлімінен қарлығаштың тағдыры қалай болатынын біле аласыздар. Жылдың үздік телехикаясы. Папа, өпе келгенде маған қарамай қоймайсыз ба? Сандуғашты жақсылап қарап көріңіз. Мама, пішіңізді ұстап көрсем бар ма? Жоқ, мен ұстаймын. Мысалы, дәл қазір не ойлап тұрғанымды айтып берейін бе саған? Айтшы. Үміт пен күдікке толы тағдырлар тоғысы. Біз недегілер сырғаларын алып дайын отыр. Сіздерге ары қарай болмайды. Жүрекке ұялаған мөлдір сезім оқиғасы. Қарлығаш жансақтау бөлімде жатыр. Оның қалы өте ауыр. Біткеннен кейін дәрігер өзі шығып сөйлесер. Ендеше бүгін сағат 19:00-де және 21:40-та эфирге шығатын сүйікті телехикаяларыңыздың соңғы бөлімдерінен қапы қалмағайсыздар. Осы ретте алдағы аптадан бастап аталмыш туындылардың орнына жаңа сериалдардың тұсауы кесілетінін айта кеткім келіп отыр. Дәлірек айтқанда дүйсенбі күні Балтакөлде бақытым болатын уақытта, яғни 19:00-де Мәдениет үйі телехикаясы көрерменге жол тартса, сағат 21:40-та Хабар арнасының тапсырысымен түсірілген тағы бір тамаша туынды Рауза мелодрамасының алғашқы бөлімі көрермен қауымға ұсынылады. Ал ол телехикаялардың мазмұны мен оқиға желісі қалай көрбейтіндігі жайында мен сіздерге дүйсенбілік шолуымда кеңінен тарқатып айтатын боламын. Ертең сенбі күні сағат 13:15-те көрермен тағатсыздана күтетін бағдарламаларымыздың бірі Қарақат пен Шайдың кезекті саны эфирге шығады. Бұл жолы өзінің ешкімге ашпаған құпия сырларын жасырмай айтып беретін кейіпкеріміз Хабар арнасынан көрсетілген тракторшының махаббаты және Келінжан телехикаялары арқылы ел сүйіспеншілігіне бөленген талантты актриса Дариға Бадықова болмақ. Менің жүріп өткен жолдарымның бәрі осы бет арқылы білінсе екен деймін. Қаншама адамнан сұхбат алып жүрген кезде, әсіресе өнер адамдарынан осындай жауапты алғаш естуім керемет. Сосын жаңағы тойға барған кезде де подругаларым бүйтіп киініп келеді ғой, мен оларға күлемін. Оскар сыйлығын алуға келдіңдер ма деп. Қарапайым сіздің күлкіңіздің өзіне риза болып отырмын. Енді өнер адам, енді оны бөлек адам енді. Қазір киноның сериалдың қызығына әбден енген сияқтысыз. Айсарам ойнайтын болса, мен халқым үшін ойнайын деп жатырмын демеймін ғой. Гонорарым бар, мен ақша алуым керек. Ал комедиядан басқа қандай образдарды, рөлдерді сомдағыңыз келеді? Мен бір Сен бүгіні сондай ақ сағат 20:00-де әдеттегідей Қызық Таймс ток шоуда өз көрермен қуантпақ. Бұл жолы студияға келіп, Еркебұлан мен Мараттың тосын сұрақтарымен қағытпа қалжыңдарына Қазақ эстрадасының жарқын өкілдерінің бірі Кәмшат Жолдыбаева мен оның туған сіңілісі Алтынай Жолдыбаева жауап береді. Алтынай мен Кәмшаттың өнердегі алғашқы қадамдары. Кәмшат Мұратқызы Жолдыбаева. Уақыт сырғып жылжиып өткенде, ойымда сыңылды жеттенбе. Сол комментарийлерге қатысты шағын ойынын асық. Қалай қарайсыздар? Жарайды. Как лошадь дейді. Алтуша жазған. Алтуша. Точно Алтушканың жан күйер емес мау. Мүмкін. Бәлкі менікі. Алтуша күйі дейді. Так, кімге жазған екен? Ал жексенбі күні сағат 14:00-де әлемдік мега жобалардың бірі Central Asia's Got Talent, яғни Орталық Азия таланттарды іздейді атты өнерпаздардың халықаралық сайысының екінші шығарылымы жарық көрмек. Қазақстан, Қырғызстан, Өзбекстан мен Тәжікстанның дарынды жастары мен талантты тумалары бір сахнада өз өнерлерін ортаға салатын бәсекеде топ жарған өнерпазға 10 миллион теңге сыйақы беріледі. Ал сайыстың әділ әрі ашық жүруі үшін әр елден бір-бір өкіл таңдалып алынған, яғни отандық эстраданың жарық жұлдызы Нұрлан Абдуллин, Қырғызстанның халық артисі Гүлнұр Сатылғанова, Өзбекстанның танымал әнші Ситора Бармонова мен Тәжікстанның халық артисі Аламудин Абдуллаев бастаған қазылар алқасының төрттігі әділ бағаларын береді. Ендеше Орталық Азияның хас таланттарын Хабар арнасымен бірге таңдайық. Рахмет, Айбек. Күніңе сәттілік тілейміз. Біраз ақпаратпен қанық болдық. Тамаша, рахмет саған, Айбек. Ал біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырайық. ТЭФИ фестивалі биыл Молдованың Кишинев қаласында өтіп жатыр. Халықаралық байқаудың ұйымдастырушылары осы жылы үздік телехикая номинациясына басымдық берген.
ТМД және Балтия елдерінен кино жарысқа барлығы 80 өтініш келіп түскен. Қазылар алқасы туындыларды көріп, 9 елдің 17 кинокартинасын ақтық сынға өткізеді. Бұл тізімде Хабар агенттігінің 6-шы бекет телесериалы да бар. Бұл туынды болған оқиға негізінде түсірілген. Қазақстандық түрмелердің бірінен тұтқындардың жаппай қашпақ болған баяндайды. Әсерлі оқиғалар желісі байқау бастала салысымен үздіктердің қатарынан көрінген. 6-шы бекет телехикаясы осыдан 9 жыл бұрын Маңғыстау облысында болған қайғылы оқиғаның желісімен түсірілген. Басты рөлді Сандыржан Сүлейменов сомдап шыққан. Жеңіс құтты болсын дейміз. Ендеше осындай алқалы жүлдені қанжығасына байлаған телесериал туралы бізге толық таныстыру үшін біз студиямызға Хабар телеарнасының директоры Динара Бейсенбинаны арнайы шақырған болатынбыз. Ендеше қарсы алайық. Динара ханым, қош келдіңіз. Қош келдіңіз, Динара ханым. Көңіл күйіңіз қалай? Шүкір, тамаша. Сәлеметсіз бе? Жайғасыңыз. Тамаша. Рахмет. Дәл қазір мінекей ұшақтан түсіп келіп отыр екенсіз. Иә, жеңіс құтты болсын дейміз. Шын мәнінде қуанатын жағдай бүкіл қазақ елі үшін, мінекей кино сүйер қауым үшін өте керемет жаңалық. Иә. Жеңіс құтты болсын. Рахмет көп. Қандай енді сезімдесіз енді? Әсеріңізбен бөлісіңіз. Енді әсерімді айтайын десем, енді шын айтсақ, 3 күн қатыстық байқауға, қобылжыған түрде болып, өткені бар туындылар өте жоғары деңгейде болды. Басқа елдерінен, мысалы Армения, Украинаның туындылары. Жалпы қанша ел қатысты? Негізгі байқауға 70-ден астам телехикаялар түсті. Бірақ финалға дейміз ғой, финалға 17 үздік телехикаялар кірді. Соның ішінде біздің Қазақстан елінің осы Хабар агенттігінің тапсырыспен түсірілген 6-шы бекет Серік Болу Теперкеновтың телехикаясы сол өте жоғары деңгейде түсірілді деп айтты, өте қуантты. Мен сұрағым келіп отыр, дәл осы байқауға, мысалға, қатысуға үміткер сериалдар көп болған шығар. Неліктен дәл осы 6-шы пост сериалы, 6-шы бекет сериалы таңдалды? Соң қарағанда жүлделі орында болатын сезген болып тұрсыздар ғой, е? Енді солай шығар деп ойлаймын, өткені өте мағынасы өте терен телехикаяның, өткені ол жастарды тәрбиелейтін сонда телехикая. Байқаудың жалпы ТМД елдер үшін маңызы неде? Енді осы ТЭФИ Содружество туралы байқауын туралы айтатын болсақ, ол 2011 жылы құрылды. Сол жылы ТМД елдерінің достықтығы 20 жыл мерейтойын тойлаған екен. Сол мерейтойға арнап осы ТЭФИ Содружество деген фестивальді байқауды ұйымдастырған екен. Осы биыл 9-шы рет өтіп жатыр, сол Кишинев қаласында, Молдова елінде өтті. Ал біздің агенттік үшін, Хабар арнасы үшін бұл жеңістің маңыздылығы? Бүкіл агенттің жемісі деп ойлаймын. Ол рас. Соны енді қуат беретін, мотивация жасайтын. Содан кейін біздің каналда, Хабар агенттігінде осындай сапалы телехикаялар көрсететін бағдарламалар, мысалы сол өз деңгейімізді ТМД елдерінің әріптестерімізге таныттық та халықаралық байқауда. Сол ең үлкен маңыздылығы сонда деп ойлаймын. Тамаша. Енді жалпы бұл сериалда өмірде болған оқиға деп жатырмыз ғой, жаңа баяндалып жатыр деген шынайы оқиға болып деп жатырмыз. Енді жалпы оқиға неше сериалға бөлінген негізі? 6. 6 сериал. Иә. Жалпы осы байқауға қатысудың шарттары қандай болған? Шарттары енді біріншіден сол сапасы жоғары деңгейде болуға тиіседі. Содан кейін өз ұсынысты беру керек еді. Сол бірақ ойлаймын 80-ге жуық тапсырыстар, ұсыныстар болды. Сол ТЭФИ байқауға бірақ сол 17-сі іріктелді. Соның ішінде Хабар агенттігінің телехикаясы кіргені өте үлкен жеңіс деп ойлаймын. Енді жаңа шынайы оқиға деп тағы айтып жатырмыз. Ербол Отарбаевтың жаңағы өмірден алған ерлігі деп жатырмыз. Сол бір атаулы, сол күн бір түнді енді қалай айтсақ болады. Шын мәнінде есте қалатын бір оқиға болды. Дәл қазір сол Ерболмен біз тікелей эфирге міндетті түрде қосылатын боламыз. Енді Skype арқылы қосыламын дегенім бойынша. Барып жатыр ма? А, барып жатқан сияқты. Аха. Міне, Ербол дәл қазір бізге Skype-қа байланысқа шығып жатыр. Экранға. Аха. Тамаша. Ербол, ассалаумағалейкум, қайырлы таң. Уағалейкум ассалам. Иә, бұл таңғы Хабар ұжымы. Тыңдап отырмын. Тамаша. Біз қазір сенімен байланысқа шығып отырмыз. Ербол, енді өзің жаңа есіп біліп жатқан шығарсың, керемет сериал жарыққа шықты, жаңа өзіңнің ерлігімен баяндалған дүние. Енді осы сериалдың жүлдеге ие болғанын естідің бе, Ербол?
өзім естідім. Аха. Жүлдеге ие болғанын. Бұл жүлде тек қана менің ғана жүлде емес. Иә. Бұл жүлде ұлттық ұланның сарбаздарының жүлдесі деп ойлаймын өзім. Бұл ең алғаш кино түсірілген уақытта ұлттық ұланның сарбаздарының киносы түсірілген болатын. Енді Ербол, нақты сенің ерлігің баяндалады ғой бұл сериалда. Жалпы енді бас рөлді сомдаған актерға қандай баға бересің? Сандықжан Сүлейменов бұл сарбаздық рөлді орындау кезінде, бұл кезде өте шеберлікпенен сарбаздың рөлін орындап шықты. Аха. Бұл тек қана менің ғана атымнан ойнаған жоқ, тағы да айтайын. Бұл бүкіл ұлттық ұланның сарбаздарының қалай қызмет атқаратындығы, өздерінің бойындағы жауапкершілік және міндеттіліктерді сол кинода көрсетті. Сіздің рөліңізді Сандыржан Сүлейменов ойнап шықты, енді сіздің көңіліңізден шықты ма? Менің көңілімнен шықты, және де бұл көңілден шыққандықтан қазіргі кезде әлемдік деңгейде орын алып отыр. Бұл менің ғана көңілінен ғана емес, әлемнің көңілінен шығып отыр деген сөз. Ербол, енді бұл оқиғаның болғанына да 9 жыл уақыт болды, ә? Жалпы бұл оқиғаны жиі есіңе аласың ба? Бұл оқиғаны жиі еске аламыз, өйткені бұл ерлік басқа адамның бойындағы табылатын қасиеттердің бірі болғандықтан әр адамға сұхбат жүргізу кезінде қазіргі таңда сарбаздармен, жас оқушылармен кездесулер өткізу кезінде бұл оқиға туралы айтып өтеміз. Тамаша. Динара ханым, сіздің Ерболға айтарыңыз бар ма? Сұрағыңыз болса марқалат. Сұрағым жоқ, бірақ енді танытет осы ерлігі. Бізді жастар тәрбиелейтін ерлігі бүкіл жастарға, қазақстандықтарға үлгі болды деп. Ол сол енді ең басы. Енді Ербол, сіздің ерлігіңіз жаңағы көпке үлгілдеп жатырмыз ғой. Енді қазір бізді тамашалап отырған, бізді естіп отырған жігіттерге қандай кеңес айтасың, Ербол? Естідің ба? Жарайды, енді біз байланыс үзіліп кеткен сияқты. Түсе алдық, өте қуаныштымыз. Бірақ енді алыстан хабарласып отқаннан кейін енді байланыс осылайша болып жатыр. Бірақ біршама сұрақ қойдық, Ерболдың да жауабын алған сияқтымыз. Иә, Динара? Иә, тамаша. Тамаша. Ал бүгін алтынды уақытыңыз бөліп келгеніңізге, қарбалас мынау тіршілікке байланысты жұмысыңызды бөліп бізге бірден ұшақтан түсе салып хабар арнасында осы таңғы хабар ұжымына келгеніңізге мың алғыс айтамыз. Енді біздің таңғы хабардың көрермендері үшін таңғы тілегіңіз болса. Мәрхабат. Күндеріңіз сәттілігі өтсін, әрдайым Алла Тағала қолдасын. Көп рахмет. Ал қымбатты көрермен, біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырайық. Сіздердің құрметтеріңіз үшін осы патриоттық рухты беретін бір, жігер беретін бір әдемі бейнебаян ұсынғымыз келіп отыр. Ендеше қабыл алыңыздар. Шығара су қазаққа ғанадан қазақтың ей даласы бей Балақтың биттерін басына қаптатпай Көршінің биттерін есіктен аттатпай Қолына қамшалып әлемге жар салып Қазақтар жүреді дамысын бей таптатпай Қамшыдан қорқады тек сізден тараған қара бетей қансыздар бен Түркіге топталып қасақ боп жүрген біз Күндерде айдан біз жарықта күннен біз Енде ешкім есірмес есірсе кешірмес Тәуелсіз отанда ер жеткен ел мен қыз бен Ұл болсаң қолыңда құл
табасын, біздердің жұртым табасын. Көздерінде от жайнап, бабалар басын, оқайда аманат ағам бостандық. Түспесін енді көк байрақ, ер алашты бұранда. Жалғастырайық, бұл таңғы хабар. Бағдарлама барысында көрермендерімізге сауалнама жіберген болатынбыз. Хабар арнасының киносүйер көрермендер үшін қызықты сауалнама жүргіздік. Бүгінгі сауал сізге хабар арнасынан көрсетілген қай сериал ұнайды деген болатынбыз. Нәтиже бойынша «Ана жүрегі» сериалы 23%, «Қарлығаш ия» сериалы салғанда сериалы 23, «Жалғыз жауқазын» 11, «Келінжан» 43% дауыс жинаған екен, көрдің ба? Yeah. Сонда бірінші орында бізде қайсы? Келінжан. Келінжан. Қымбатты көрермен, біздің бағдарламамыз, бағдарламамызға берілген уақыт жақтап, аяқталып келе жатыр. Бірақ бізге хабарласқан көрермен бар екен, ендеше байланысқа қосайық. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Сәлеметсіз бе, өзіңізді таныстырып өтсеңіз. Сәлеметсіздер ма? Менің атым Назгүл, Елорда қаласының тұрғынымын. Аха, yeah. Назгүл, е? Мен күн сауалына қатысты айтқым келіп жатыр. Мен өзімнің енді емес, мен естеріңізде болса, осы былтырғы жылдары біздің осы Елорда қалаларында бір аула сыпырушы кісі бүкіл жерге, асфальттерге жүрек бейнесінде әртүрлі ондай адамның көңіл күйін көтеретін суреттер салып кетіп жүретін. Ол мейлі қыс болса, қарға сурет салып кететін. Көктем кездері. Деді Саша, е? Саша атамыз ғой, е? Білуімше. Иә, аула сыпырушы атамыз. Иә, иә, иә. Аты жөнін білмейді екен, өкінішке орай. Бірақ сол мен өзім бірнеше рет көрдім, балалармен серуенде жүрген деп, әсіресе таңғы серуенде. Бұл шында да адамның көңіліне жылу береді, тырысып жүрді ол кісі сол адамдардың көңілін көтеру үшін. Кішкене болса бір күніне сәттілік тілеудің бір түрі ғой енді. Әрине. Сол есіме түсіп отыр сіздердің. Ол да қоғамға пайдалысы ғой. Иә, пайдасын осылайша тигізіп жатыр. Иә, енді адамның көңілін көтеруде сауаптысың бір ғой. Рахмет, Назгүл. Көніңіз сәттілікке толы болсын. Осылайша қоғамға пайда тиер, жұмыстарыңыз көп болсын дейміз, иә? Тәсілім. Ал енді қымбатты көрермен, мінекей бүгінгі бағдарламамызда өзінің мәресіне жетіп келеді. Тамаша эфир болған сияқты, келелі сұхбаттар болды деген сияқты, сізді қызықтыра ақпараттар болды. Міндетті түрде біздің бағдарлама аясында келесі аптада да сіздерді міндетті түрде қуантамыз. Жақсы керемет сұхбатымыз да болады, керемет ақпараттар болады, керемет жаңалықтар болады деген сияқты. Сондықтан бізбен бірге болыңыздар. Келесі эфирде келесі аптада жүздескенше аман сау болыңыздар. Әр таңның жаңалығы жағымды болсын дейміз. Көріскенше күн жақсы.